Bakıt Can, Kanat, Kayrat, Yerbolat, Haman Gali, Мейіржан Тұрсынбек, бұл әзіл әлемім. Бастайық? Бастайық. Кім қайда? Келді ма? Бәрі бар ма? Халық отырды ма? Көрермендер? Көрермендер отырды. Бәрі отырып болды. Қонақтардың бәрі келді, отырғызды. Әртістер дайын. Так, Бақытжан қайда? Қазақта? Е. Осында. Қанат. Қанат қана гримда. Аманғали. Аманғали гримі шыққан ба? Мейіржан. Бәрі дайын ғой, бәрі дайын. Әншілер үшін Нұрлан Абдуллин. Абдуллин ағамыз келді. Кім? Нағима Есқалиева. Ол кісі келді. Кім? Айгерім, Гүлнұр. Бәрі дайын. Қайрат, Қуандық, Рахым. Соңғы шығатын Қайрат қанатпен бірге келді. Қанатта әйтеуір грим дедіңдер ғой. Бағана екіде кірген. Гримге ма? Гримге. Сағат жеті болды. Неше рет бояйды? Енді гример айтады болмайды дейді. Сегіз рет бояу болмайды, бірақ бояды. Он сегіз рет бояйын деп бірдеңе ағартыңдар ана қанатты. Дайын болсаң онда бастайық. Мен айтпаймын, бастайық. Бастайық, бастайық онда. Болды, музыканы беріңдер. Бастайық. Баршаңызды көрермен уақыт бөліп бізге келіп мереке қарсы алған бірге. I love you ұлы дала Қазақстан, ашық аспан.
Ассалаумалейкум, кеш жарық, құрметті достар, армысыздар. Баршаңызды осы залда көріп отырғанымызға қуаныштымыз. Рахмет баршаңызға. Мереке құтты болсын. Жалпы биыл 2017 жыл қазақ елі үшін өте бір кереметті жемісті жыл болды десек болады. Биылғы жыл енді өте бір ауа райы да бір ерекше болып жатыр, байқап отырсыздар. Тіпті шок болып жатырмыз, әлі қар да дұрыс түспей жатыр елімізге. Өз жауа ма, жаумай ма деп арасында ойлап қоямыз. Әлде түнде жауады, таңертеңгі тазалап қоя ма білмеймін, әйтеуір қар көрмей жатырмыз. Тіпті октябрь айында дөңгелекке шипи салып қойғанбыз, әлі жүр шықырлап жаңағыдай. Дөңгелектен ұят болды, қашан қар жауады деп. Тіпті кей кезде ауыстырып тастайық па деп ойлайсың, как будто қар жауып кететін секілді болып тұрады. Бір сондай бір сезім болып жатыр. Сондықтан да биылғы жыл енді экспо өтті елімізде, қандай керемет. Бүкіл әлем таңғалатындай. Сондықтан да мына 2017 жылға бір қошемет көрсетіп қояйық. Өте керемет жыл болды. Әр жыл сайын осында еліміз өркендей берсін, көркейе берсін. Енді биылғы 2017 жыл, мына алда 2018 жылға қадам басқалы жатырмыз. Бүгін осындай мына баршамыз бас қосып жиналып отыр екенбіз. Енді бүгінгі кеште мен байқап отырмын, көптеген енді танымал жандар отыр. Солардың ішінде біздің министріміз, мәдениет және спорт министрі Арыстанбек ағамызға қол соғып қошемет. Арыстанбек аға, рахмет келгеніңізге. Арыстанбек аға, жалпы енді сіз енді мәдениет және спорт министрі, мәдениет жөнінде енді жасалып жатыр ғой, спорт жағынан көшейік. Алдағы 2018 жылы Қазақстан енді қысқа олимпиадаға дайындалып жатырмыз ғой, өзі жазғы олимпиада шулап жатамыз. Қысқа олимпиада енді бізде бір күшкене бір айтып барып келгенін біліп жатамыз. Былай қысқа олимпиадаға дайындық былай жақсы шығар деп ойлаймын енді. Қар жоқ деп енді сылтаулатпайтын шығарсыздар. Негізі қар болмай қалды, а так біздер күшті едік деген секілді. Биыл мына Қазақтың қызы алғашқы рет фигурник атанайдан шығайын деп жатыр. 17 жасар қыз, қол соғып қошемет көрсетпей үміттенеміз. Денис тен бар, тен бар, үміт артып отырған. Енді көп қой, енді айта беретін болсақ көп. Осымен кей кезде ойлаймын, Арыстан аға, бізде осы нағып, осы қысқа олимпиадалардың ішінде спорт түрлерінен көп спорттар жоқ. Соның ішінде мына бобслей деген жоқ. Бобслей деген көбісі түсінбей тұрған шығар, даже бізді түсінбейді, білмейтіндер де бар екен ғой. Бобслей деген мынандай жаңа. Мен айтамын да, мынау нағыз қазақтың спорты ғой. Итерде жатып алып бітті, өзі жүре береді. Нағыз қазақтың вид спорты жоқ деймін де қысқа олимпиада. Итересінде жатып аласың, бітті, жатып алып өзі істей береді, бітті, ары қарай тек. Өзіміз жатып алып жұмыс істеуге жақсы көретін халықпыз ғой деймін де. Мына кьюрлингті айтамын мысалы. Кьюрлинг. Вообще бұдан қиын ештеңесі жоқ бар ғой. Бұған бар ғой, негізі шын айтайын, бір 50 квадрат метр жетеді. 4 адам алып барайық, 5 адам ба, болды ғой. Біреу итеріп жіберсе, как раз көшеде қар жоқ, қар тазалайтындар не істерін білмей жүр, сол жаққа апару керек. Анан итеріп жіберіп, ары қарай зы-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 
жағдай. Енді барлығы әзіл ғой, сондықтан да бұл осы 2018 жылы біз ойлаймыз осы қысқа олимпиададан осы бұрын соңды болмаған 3-4 алтынға ие боламыз деген ойдамыз. Шапалақ қошемет көрсетпейік. Барлық Қазақстанның спортшыларына қошемет көрсетпейік. Енді бүгін осы залда жаңағыда енді ол сөзді әдер жаттап алдым. Ақпарат және коммуникация деген сөзді. Ақпарат және коммуникация министрі Дәурен Мырза. Қол соғып қошемет көрсетпейық. Рахмет, дәке. Келгеніңізге рахмет. Бізбен бірге қолдап келгендеріңізге. Дәке, енді ақпарат жағынан білеміз. Коммуникация не істеп отырғанын білмейміз енді. Енді ақпарат деген енді елімізде әрқашан осындай жақсы-жақсы 2018 жақсы ақпараттар, жақсы бағдар жаңағыдай жаңалықтар естейміз деген ойдамыз. Рахмет келгеніңізге. Енді мына жолда енді біз қазір былай көше беретін болсақ, көк туымыз желбіретіп жүрген спортшыларымыз отыр. Илья Ильин. Илья, қош келдің. Илияға звондап, өзімше тілімді сындырып, орысша сөйлеп атсам, қазақша айта бер дегенде қуанып кеттім бір ғой. Бағадан бері жарты сағат екеуміз не айттық деп жаңағыдай. Сөйтсем ол да өз менің орысшамды көріп қазақша үйреніп кетті ау деймін бір ғой жаңағы. Құрсыншы осы мен одан да қазақша сөйлесейін деген шығар. Илья, рахмет көп көп келгеніңе. Спасибо большое. Как говорится, ты у нас всегда будешь чемпионом. Уайымдама, екеуін тартып алсаң, тағы екеуін алып қойшы, назлы кәдімгі бір ғой. Сені сенеміз, алдағы осы Токио олимпиадасы міне болғалы жатыр. Токио олимпиадасына барады деген ойдамыз. Токио олимпиадасынан Токио алтын алып кел. Токио бармай қалма. Илья, мы верим, мы верим. Ты молодой еще. Че там 40 лет? Илья, вообще, Илья негізі өнерге де жақын. Қолдап қошемет көрсетіп қояйықшы. Негізі Илья екеуміз бір КВН-де ойнаған кездеріміз болған. Қазір есінші топқа қажымды. Оны Илья специально мен айттым. Илья айтады маған костюм шалбар киіп келейін ба деп. Жоқ, Илья, вот, да можно Илья на сцену? Че ты прям сіз, давай. Қошемет көрсетіп қояйық. Бүгінгі кеш, жаңа жылдық кеш осындай. Илья, оу! Өз қарапсың бар ғой. Бойы менмен бірдей бар ғой.
келмегіз телевизорда көргенде ойлайтын едім, Илья как будто 2 метр, бұлағы 1 метр секілді. Сөйтсек, Илья такой, как ты вообще 400 килограмм поднимаешь, бар ғой? Біз үйдегі 76 килограммды әзір көтеріп жатамыз жаңағы. Сен вообще молодец, бар ғой? Сондықтан да Илья. Ильяның бір несі бар, өте керемет. Күлкім кеп кетті, ладно. Мен Ильяға айттым, Илья, можешь посвободнее одеваться, деп? А что, дейді, я один раз в интернете, я в Ютубе увидел, деп айттым, да, помнишь? Да, деп қояды, да, молодец. Илья негізі брейкті жақсы біледі. Брейкер, вообще негізі Илья брейктен бастаған екен. Брейктен бастаған, сосын брейктен тастағаннан кейін өзі неге көшкен, да, штанга. А вот с брейка, как ты в штангу вообще ушел? Самое интересное вообще. Люди с штанги в брейк уходят, ты с брейка вообще в штангу ушел. Ну, сейчас я не будем тебе поднимать, вот сюда в штанг ставить. Давай покажи нам мировой рекорд, пусть все увидят, оно многим я понял. Потому что нет у нас ребят в театре, которые поднимают 400 килограмм просто. Өзің алып шық дегеніме ұят болып тұр. Сондықтан давай бір музыка қойып жіберейік. Ильяға қошемет көрсін. Можем, да, Илья, можем же? Попросить. Новогодний выпуск. Жаңа жылдық. Давай. Енді күй қойып жүрмеңіздер. О! Чуалов Илья Ильин! Илья! Чуалов Фюбель! Давай потанцуем, Илья. Шапалак, кайда, Ильяга. И все. Ну, я думал, ты будешь головой грузиться, да, не хочешь, да? Ну, ладно, да. Ну, ждали, что-то, да, думаю. Да, ну, да, Олэнда отдельно оплата. Чар, он баласка вахта. Корежа тормоз. Рахмет, Илья, спасибо большое. Мы верим тебе. Алда вахта, как говорит Илья, Токио Олимпиадасынан алтына келем деп отыр енді. Рахмет, Илья. Біз енді міне олимпиада чемпионы Данияр Елеусінов. Данияр Елеусінов кәсіби боксқа жақында шақырған екен, мен бармаймын. Токио олимпиадасына қатысып, екі рет бокстан олимпиада чемпионы болғым келеді деген айтқан екен. Сол күнге жеткісін. Және де мен қазір, құрметті достар, ортаға бір жігіт шақырғым келіп отыр. Арнайы Ақтөбе қаласынан келіп отыр. Келіңізші. Сізді енді көп қалмай таныстырғым келіп тұрған жоқ, өйткені сахнаға шыққасын бір таныстырғым келіп тұр. Қошеметтеріңіз. Әлем чемпионы самбыдан. Сочиде өткен әлем чемпионы, YouTube-ты, интернетті кәдімгі просмотр өте жоғары. Осы чемпион болған уақытта Ресейдің балуанымен шығып, олар былай бұрды, былай бұрды, сен молодец бар ғой. Былай лақтырдың, былай лақтырдың, олар былай бұрды, сен былай лақтырдың, былай бұрды, ақыры сен молодец, өзің еңбегімен чемпион болдың. Одан кейін бар пьедесталға тұрды, бірінші орын көк байрағымыз көтеріп жатыр. Не қылды, басқа гимн қойып жіберді ме, сол жерде қоймай қалды. Гимнді иә қоймай қалды, күтіп тұрды, біраздан кейін қуандық молодец. Өзі жүрегіне қолын қойып, гимнді өзі соңына дейін айтып шықты ғой бар даусымен. Осындай тығырдан шыққан біздің міне қуандыққа шапалақ қошемет көрсіп қояйық. Самбыдан әлем чемпионы. Қошемет көрсіп қояйық, құрметті достар, өте керемет. Ол жерде басқа болса, бүйтіп тұрып-тұрып кетіп қалар ма еді. Ондай ситуация негізі Ильян Ильиннің да басында болған да. Грозныйда молодец деп прямо, это не наш песня, это не наш гимн. Не наш гимн. Поставьте нам алтын күн аспан деген сен дауысың естіліп қалғаны бар. Алтын күн аспан поставьте, алтын күн аспан. Ой, олар түсінбей жатыр. Что говоришь? Что говоришь? Это не наш гимн. Деп алып. Содан барып айту Ильиннен қорыққан шығар, әйтеуір Қазақстанның гимнін құрды. Осындай мына қазақтың патриоттары аман болсын. Рахмет, аман болыңыздар. Жаңа жыл құтты болсын, достар, баршаңызға. Біз енді бұл бөлікке қазір біраздан кейін жалғастыратын боламыз. Ал енді біз кешіміз одан жалғастырайық. Енді бүгін енді әзілге кезек берейік. Мен қазір енді театрымыздың жас актерларынан бастағым келіп отыр. Жас актерлар алғашқы рет сахнаға шыққалы отыр. Барлықтарыңыз осы отырғандардың барлығын телефон арқылы біз өзіміз чат создавать етіп қойған болатынбыз. Бүгінгі таңдағы осы жалпы WhatsApp-тағы өмір қандай қазақтың? WhatsApp неліктен бізге қажет? Шапалақ қошеметтеріңіз, әзіл сықақшымыз Қайнар Әлетаев. Қайнар Әлетаев алғашқы рет міне сахнаға шыққалы отыр өзінің осы біздің театрымызда. Қайнар! Ассалаумағалейкум, Астана, мереке құтты болсын деп қояйық бір. Қош келдіңіздер, қадірмен көрермендер. Енді байқайсыздар ма? Бұрында бір әулетте, болмаса бір үйде бір үлкен қуаныш, үлкен той болатын болса, сол тойдың алдында сол әулеттің абыройлы атамыз бен апамыз бір 20 шақты адам жиналып бір тәтті шай болады, не? Оны бір жақта тәтті шай дейді, бір жақта ақыл шай дейді, ақылдасады.
Toyda kim kanday kızmet atkarat, kudalardı kim kütet, barlığı so jerde akıldas bolat. Al em baykaysızdar mı, kazır sonday bir tatlı çaylar, akıl çaylar jok. Nege? Ütkeni sonday tatlı çay, kazır WhatsApp'ta. WhatsApp'tağı tuskandar deyken gruppada. Bükül tatlı çay, bükül akıldas so jerde kazır. Barlığı so jerden çıkpaydı kazır. Zato, men bir tanğalganım, bu WhatsApp dam ketken sonçalık, menin özümünün tuğan ağılımının özünün gruppası var egen. Koy gezek deydin. Kanda keremet koy gezek deydin grup. Rahat, burunguday, üydü üydü arılap, böten koy izdep jürmeysin. Kimnin üyünde böten koy var, koyun sürükke sürükte gruppa alaqtır jibiret. Adı bülüm atasın koyun kim degen. Jibere sal, ertengin alıp kedem de salasın bu. Sosun bir tanğalganım, menin özümünün 7 jengem var. O 7 jengemnin özlerinin gruppası var egen, abısın tatu bolsa degen. Ну кандай керемет е, абысын тату болса. Бирок ішінде өздері қырылып атады. Екі күннің бірінде соғыс ішінде. Біз олардың қырылып атқанын қайдан білеміз? Олар ана қатты қырған кезде байқамай общий группаға кетіп қалады записьтары. Біз содан біліп отырамыз. Ей, олар қырылып атыр екен ғой деп. Сосын енді ата-аналар бар шығар, мектепте оқушылары бар, ата-аналар болса, олардың өзінің бір екі группасы болады. Бірінші ата-аналар ұстазбен деген группа. Бар, е? Сосын ата аналар ұстасыз дейтін группа бар. Екеуінің әңгімесі бір-біріне сәйкес келмейді. Ата аналар ұстазбен деген группада барлығы күшті, бәрі есеп шығарып отырады. А ата аналар ұстасыз дейтін группада міндетті түрде бір ата ана болады. Құрметті ата аналар, 8 март келе жатыр, мұғалімге подарок алайық дейтін. Бір подарок берікші ата ана болады сондай өзі. Ал жақсылап қазылап көрсең, сол мұғалімнің сіңілісі болып шығады сол кісі. Сосын ер адамдар білетін шығар, еркектерде болады достар дейтін группа бар, е? Оның өзі екіге бөлінеді. Достар, сосын достар әйелдерсіз дейтін. Байқайсыздар ма, біз еркектер не только группада, өмірде, даже чатта да сөйлемей баратынбыз. Біз өзіміз сөйлесетін достар дейтін группамыз бар. Мен сосын қандай бір группа болсын, сол группада нандай адам болады. Жұма қабыл болсын дейтін картинка жіберіп отыратын. Ол вторник па, среда ма қызықтырмайды оны. Біреуден келді ма, жіберу керек сразу болды. Сосын тағы бір нандай адам болады. Осы хатты 10 адамға таратсаң дейді. Жолың ашылады дейді. Ана таратайын десең, кімге жексүрін боласың? Таратпайын десең, жолың ашылмай мала деп қорқасың. Сонымен айтыр, ана олап тұсаған сананы тарат жібересің, о 2 күннен кейін обратно өзің келіп тұрады ол саған шапшене. Сосын бұл WhatsApp-тың соншалық дамып кеткені қазір кімнің қандай настроеде жүрген статусынан ақ көруге болады. Мысалы біз өзіміздің бір жігіт бойдақ кезде өзінің қызымен жүріп жүрсе, оның статусында былай жазылып тұрады. Сен менің жалғыз ханшайымымсың деп тұрады. И үш жүрек. Сосын бір үш күннен кейін қарасаң, сол қызымен ұрысып қалған ғой деймін. Ана статуста былай жазылып тұрады. Любовь достойна только маму деп. Ана қыздың да тура сондай. Жігітімен жүріп жүргенде былай жазылып тұрады. Ты мой принц, белом коне, приходи ко мне в декабре деп. Қандай махаббат деп қаласың? Үш күннен кейін кірсең, ұрыспаған жігітімен былай жазылып тұр. Бұл өмірде мен үшін бір еркек бар, ол менің әкем деп тұр. Енді фантазияларыңыз қосыңыздар, екеуі үйленді. Ал жеңгемнің статусы қалай болады? Жеңгемнің статусы былай болатын сияқты. Жүрек, балашаға соскының суреті, балапандарым аман болсын деп тұрады. Болды. Күйеуінде шаруасы жоқ оның жүрегі. Ал күйеуінде былай жазылып тұрады. Постоянно на работе деп тұрады. Болды. Бірақ өз жұмыс істемейді. Бірақ на работе. Ал енді ары қарай фантазияларыңыз қосыңыздар, екеуі ата мен әже болды. Әжемнің статусында былай жазылып тұратын сияқты, жаман шалым аман болсын деп. Басқа ештеңе керек емес. Атамның статусына кіріп қалсаң, былай жазылып тұратын сияқты, любовь достойна только маму, точно көзім жетті деп. Өткенде біздің әулетте де бір той болатын болып, бір группа ашылды, тойға дайындық дейтін. Бәріміз қосты. Бірден той иесі ағам жазып жіберді, құрметті әулет, тойға 50 мыңнан жинаймыз деді. Сосын сол жерде чат жабылды. Сразу үш апам пахинал группы болды ана әңгімеден кейін. Сосын той халал болады деп еді, бүкіл әулеттің еркектері пахинал группы болды. Ең соңында чат ташам, атам ғана отыр ғой мен. О, ата қайықтан қалып кетті, сөйтсем атам өлген күннен отыр екен ғой, ана чаттан қалай шығу керек екенін білмейді екен ол кісі. Содан кейін отыр екен. Құрметті қонақтар, ардақты ағайындар, мылай әлеуметтік желімен араласқанша осылай жүзбе жүз көзбе көз араласқанға не жетсін ағай. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, араласып тұрайық. Құрметті көрермендер, мерекелеріңіз құтты болсын. Қайнар Әлетаев. Рахмет, Қайнар.
Енді бүгінгі кеште мен байқап отырмын, көптеген енді танымал жандар отыр, солардың ішінде Мирболат ағам отыр осы залда. Біздің концертімізде әрқашан осы төрден орын алып отырасыз. Рахмет сізге. Жаңа жыл құтты болсын. Биыл, құрметті достар, наконец деп бір орысша айтқым келіп тұр бар. Қазақстан КВН жоғарғы лигадан чемпион атады. Спарта командасына бір қошемет көрсетіп қойсаңыздар. Сол Спарта командасының жетекшісі Санат Сапашов. Біз енді оңға қарай оралсақ, Қайрат Нұртас. Қайраттың жанында жұлдыз жаным ауыз. Үйден шығуың мен. Жұлдыз. Қайрат жұлдыз деген өте жақсы жарасады екен. Қайрат звезда деген. Ал енді одан ары қарай жалғастырайық. Мен қазір ортаға бүгін осы өнердегі ағам, бүгінгі жаңа жылдық мерекеде Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, талантты әнші. Біздікі барлығы кожаный болса бетіміз, ол кісі с начосом. Нұрлан Абдуллин. Нұрлан Абдуллин әзіл әлемі сахнасында. Қошеметтеріңіз. Жаңа жыл құтты болсын. Рахмет. Мереке құтты болсын, құрмет ағайын. Ондай болса кеттік, жігіттер. Сендерді көргеніме өте қуаныштымын. Ой, қазағым, қайдасың? Тағдырымның таусылмайтын сұрағы Сені көргім келеді де тұрады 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 Сезімімнің шырын шәрбет бұлағы Қиялымның қиындағы жұмағы Жүрегімнің тілегімнің сыңары Сені көргім келеді де тұрады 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 Аман болайық ағайын Есім далған, есіл жалған тұмары Үмітімнің өшіп жанған шырағы Көңілімнің басылмайтын құмары Сені көргім келеді де тұрады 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 Сені көргім келеді де Біздің әкім, біздің әкім тамаша, қызметіне көз тоймайды қараса. Ана-на-на-на, ана-на-на-на-на-на, ана-на-на-на-на-на-на, о, қызым. Алло. Алло, Китай, қайдасың? Бізде концерт басталватыр. Мә, қызым, бүгін менде де концерт қой. Жұмыс қой менде бүгін. Келінесі.
Мен биринчи сахнага чыгам. Ал мен эртең келсем болмой ма? Тизрек келиниши. А, Рус, мен неше чыгам? 18. Аа, казыр неше жүрөм? 3. 3, 3, 3. Алдымызда 1,5, 2 саат бар. Үй жаным сол, мен казыр келем саган. Күт мени, казыр келем. Нурлан Абдуллин. Нурлан Абдуллин, бүгінге рахмет. Басыңызда ойланыңыз. Жалғастырамыз. Илияс Саматович, Шапалақ Қошеметпен сахнаға шақырым келіп отыр. Илияс Саматович, можна вас? Илияс Саматович, бізде пластикалық хирург екен. Арнай шақырып отырым. Жалпы жылдан жылға пластикалық хирург қазір елімізде дамып келе жатыр екен. Қазір развивается. Да, Динара? В зале нет знакомый? Есть? А, это тайна? Канатты можно отправить вас? Вам вообще отправить. Канатты хочу чуть-чуть поменять вообще. Баркышкине. Соны баркышкине можно сделать как? Все угодно. Тоже? Она тәуекел мүслим секілді бірдеңе қылып алған. Но не так, хотя бы, ну, хотя бы мен. Мене красивее такой, можно, да? Сейчас қазір жақсы ғой, негізі заман сондай. Әйел адамдарға жақсы болды, да? Что не нравится, бәрін алып тастайды, бірдеңе шығара салады. Да. Жігіттерге можно былай бірдеңе істетіп жатыр ма, жігіттерді? Делают тоже. Адрес какой у вас? Жалпы биылғы жылы рекорд екен. 2018-2017 жылы пластикалық хирургиядан Қазақстан әлемде екінші орын алған екен. Рахмет, қол соғып қошемет көрсіп па. Жылдан жылға қаз пластикалық хирургия қадам кетір екен. Мен ойлаймын 2030 жылдар бәрін түр бірдей болып жүретін шығар деп. Көшеден тіпті өзімізді таппай қалып жүрмек деймін ғой әйелдеріміз жаны. Кейсім, это не я деп жаңағыдай бәрі түрлерін бір біріне ұқсап жүретін шығар деп мен емеспін мен деп мен қазір мына жаққа қарай оралғым келіп отыр. Осы бізде қазақтың тағы бір талантты жігіті бар. Түнгі студио, бизнес по казахски уже в Америке. Уже кезінде бұрын бизнес по казахски очки естіеді, қазір бизнес по казахски в Америке уже в очках. Нұрлан Қоянбаев. Нұрлан, қош келдің. Рахмет. Нұрлан Қоянбаев, Қазақстан телерадиокорпорациясының бас продюсері. Мына жерде енді Таңшолпанның жүргізушілері отыр. Тең-теңмен, тезек қабымен деп қазақ бекер айтпайды. Ирина Тен. Жансерек. Рахмет, қош келдіңіздер. Бүкіл Таңшолпанға қошемет көрсетіп қояйық. Осы сіздер ұйықтайсыңдар ма? Таңертең сағат уже нешеде тұрасыздар? Бесте тұрасыздар ма? Бесте тұрып жұмысқа келесіздер, күндізінше прямой эфирде телевизорда отырасыздар, телефонда. Рахмет, табыс тілейміз. Бүкіл қазаққа осы таң атпай ұйқыдан тұрғаннан бастап сіздер оятасыздар әйтеуір. Нұрлан Қоян барып ұйықтатады барлығы әйтеуір. Өте керемет осы Қазақстан арнасына. Рахмет, бір қол соғып қошемет көрсетіп қояйық осы. Бүгінгі кешіміздің де осындай өтуіне үлкен септігін тигізіп отырған Қазақстан телерадиокорпорация төрағасы Ерлан Карин мырзаға. Мен шыны керек, мен мынандайды естігем. Бокс тастап өнерге кеткенді. Бірақ ән айтып жүріп профессиональный боксқа кеткен адамды мен бірінші рет естідім. Так, осы залда мен жаңа көріп қалып едім. Ибрагим Ескендір. Мәскеуде өткен кәсіпқой боксын алғашқы жеңісті жеңді. Алда міне 30-шы желтоқсан күні, Астана Алматы қаласында, Алматы аренада 30 мың адамның алдында екінші жекпе-жегін өткізгін келіп тұр. Дұрыс, нағызына көк байрағын желбіреткен өзіңнің әнің бар, көк тудың желбіреткен деген, сол мына көк туды өзің ән айтып жүріп, және де спортқа барып, мына желбіреткен келіп отыр екен. Олай өтмесе ардақты ағайындар, осындай бір керемет жаңа жылдық кешінде нағып біз көрмеске, бүгін осы олимпиада чемпионы Данияр Елеусінов отыр. Сомен, жекпе-жек, Данияр Елеусінов және Ибрагим Ескендір. Шапалақ қошеметтеріңіз. Стоп! Ой, кәдімгі келіпсіңдер ғой, мен қалжыңда батыр. Ибрагимді еріп кетір, кәдімгі уверенді бар ғой, кәдімгі. Даниярдың артынан еріп кетір, молодец, қол соғып қошемет көрсетпе, Даниярдың қысылып тұрған жоқ. Мен негізі Ибрагим отыратын шығар деп едім, Даниярды спокойно кәдімгі. Көйлегінің жаңа несін шешіп кәдімгідей төбелесейін деп кетір, бокс жасайын деп. Жарайсың, сенеміз саған. Мен сені ойлағам ары қарай кетіп қалатын шығар деп. Сен қайта бері қарай кетіп қалдың. Қол соғып қошемет көрсетпе, жеңіске жет. Қарсы алыңыздар, театрымыздың тағы бір талантты актері, өзіндік стилі бар. Қайрат Әділгерейұлы. Қошеметтеріңіз, Қайрат!
Barşalarınızda kele jatkan jaña jıl menen kışı jürekten kuttuktaymın. Jaña jılda jaña tabız, jaña molşılık tilemin. Maksat koya bilüñizder, akşa tabuu üyrenñizder. Sol maksatka jetuu üşin talmay eñbek etiñizder. Kördiñizder ma, menin tilegimniñ özi trening, obuchenie siyaqtı bolıp ketip atır. Bayqaysızdar ma? Nege ötken aynalamızda karap otsañızdar, tek qana treningter köbeyip ketken. Мотивационный тренинг, психологический тренинг, социально-психологический тренинг и, конечно же, бизнес-тренинг дегендер көбейіп жатыр. Байқайсыздар ма? Бәрі ақылды, залда жиналған тренинг тыңдайтын адамдардың бәрі ақымақ. Неге ақымақ? Өйткені соған ғана ақша төлеп жатырмыз да, сол ғана байып жатыр. Қалғанымыз бәріміз просто отырып қайтып кетеміз да. Солай ғой, рас қой енді. Бизнес тренинг деп ойлайды да, мысалы, біздер мен тренинг өткізетін адамдарға таң қаламын. Бір айда дейді, бар ғой енді Инстаграмда, пәленше пәленшеевпін, бір айда миллион қалай табу керек екенін үйретемін дейді. Өзі тренинг оқып отырып, үстінде 20 мың теңгенің дешевый костюмі менен. Бір айда миллион табылатын болсаң, нең бар біреуге айтып, отпайсың ғой деп тыптыш деймін да. Кейде ойлаймын да енді, мысалы, мен сөйтіп бір айда ақша таба алатын болсам, мен ешкімге айтпаймын, мен жаңғыз өзім байып кете бермеймін бір мысалы. Правильно же? Бізде қазақтарда бизнес тренингті көп түсіне бермейді, ақша жасаудың жолын білмейді бізде. Бизнес план құра алмайды, бізде қазақтар тек қана алақанның қышығанын күтіп жатамыз. Бір алақан қышиды, плотно сүйеміз да, маңдайға шақ дейміз дағыны, и ждемыз. Ақша түседі, оған продукт алып аламыз. Болды. Сонымен ақша бітеді. Тағы алақан қышиды, сүйесің, маңдайға бір ұрасың, тағы ақша түседі, онымен квартплата төлейсің. Сонымен тағы бір алақан қышығанда табаның қышиды, сонымен қаңғып кетесің, бітті сонымен. Біздің бизнес осымен тоқтайды, көрдіңіздер ма? Жалпы, 2006 году... Лет 10 назад у меня был в жизни переломный момент. У меня не было настроя работать, у меня не было денег, не было друзей. Тогда... Демей қояйын енді. Конечно, было очень трудно. Осындай тренингтерге қатысып, бардым шынымен де тренингке, маған үйретті. Қалай еңбек ету керек, қалай күресу керек, қалай ақша табу керек. Үйге келгеннен кейін одан сайын қиналдым. Бәрін біліп жатып, дым істей алмай қойдым. Вообще қиын екен да. Сондықтан да мен тренингтерге бара беріп, я создал свой бизнес-схему, ребята. Обратите внимание. Жалпы, ребята, надо начать бизнес ашу үшін адамда бірінші ниет болу керек ақша табу үшін. Вот как бы откуда достать деньги, да? Вот ақша табуға деген, короче, құнығып кету керексіңдер. Допустим, пример, да? Допустим, пример. Кімде 5 мың теңге бар? Сонда сенде бар шығар. Ты же не у нас зарабатываешь. 10 тысяч, вот, көрдіңіздер ма? 10 мың теңге, көрдіңіздер ма? Ақша табуға ниет болу керек. Мен ниеттендім, ақша таптым. То есть, понимаете, это мотивация, ребят, на самом деле. Далее, начнем с того, давайте расшифруем слово тренинг, да? Тренинг деген Т, Р, Е, Н, И, Н, Г. Тренинг деген тіріліп, рахаттанып, ерінбей, налымай, и еще раз налымай, гүлдену деген мағынаны білдіреді. Көрдіңіздер ма? Бұл тренинг. Теперь далее по программе идем. Байқайсыздар ма, менің тренингіме преуспевающий адамдар келді, да? Өнерде, бизнесте. Ай, оларға не жетпейді деп қоясың да кейде. Ладно. Мен өзімнің бизнес тренингімді галактиканың системасымен алып отырмын. Как всем нам ясно, у нас 9 планет. Біз білетін 9 планета. Жер планетасы ол сен, яғни мен, индивидуум, да? Правильно же? Күн планетасы это бизнес деп алдым, правильно? Вот. Бизнес деген постоянно күн сияқты шуақ шашып отыру керек. Сол, то есть прибыль әкеліп отыру керек. Мынау мен и атам қазақ баяғыда айтып кеткен, бас екеу болмай, мал төртеу болмайды. Правильно же? Мен әйелімді Сатурн планетасы деп алдым. Ортасында сақинасы бар. Әйел адамдар сақинаға қызығады ғой. Вообще бас ауырса сақинасы ұстайды. Сондықтан да Сатурн планетасы деп алдым. Көрдіңіздер ма? Мына бизнес шуақ саған шашып тұрады. Содан кейін сенің әйеліңе өтеді.
Бірақ каким-то образом ағайын тума деген планетаға наш уақ жетпейді. Ну, я не знаю, почему, да? Есть планета Уран деген планета бар. Сіздер білесіздер, 1 грамм уранның өзі жер планетасына қаншалықты зарар келтіреді, зардап шектіреді. Оны уран планетасын мен қайын жұрт деп алып отырмын. Почему? Потому что қайын жұртты білесіздер ғой. Сімен, тілімен, ну, не, не важно. Бұл бизнес планетасына қайын жұрттың өзінің астероидтары бар шашатын. То есть, өзінен бөлек, представляете, басқа да кертартпа факторлар бар. Ол не, атаның туған күні, балдыздың туған күні, всякий-всякий, да? Бұған преграда жасай алмайсың. Мына шуақ саған өтет, сенің Сатурн деген әйеліңе өтет тағыны, ағайын тума планетасына жетпейді, каким-то образом уранға келіп тұрады. А уран ештеңе істемейді, во благо твоего бизнеса, понимаете? Просто у него статус уран. Е, ураныңды. Вот. Далее. Что я еще забыл? Есть, понимаете, жеті қарақшы деген жұлдыз бар, да? Ол жеті точкадан белгіленген, как бы не ошибиться, ожау сияқты. Жеті қарақшы, бұл жеті структура сенің бизнесіңа зиян келтіретін. Это Финпол, это налоговая инспекция, это пожар, санпединстанция, анау мынау деген сияқты. Бұл ожау, неге ожау? Бизнесіңнен бұл ожауға да капыт етіп тұру керек, чтобы дальнейший бизнес жүріп отыру үшін. Понимаете? То есть это система такая, ребята, на самом деле, это очень сложно, но как бы все это надо преодолеть, да? А вот, ожауға ақша түссе, саған тиіспейді. Ожауға ақша түспесе, ортаға түседі. Есть еще тайная, таинственная планета, Венера. Она молодая, красивая. Ағайын тумамен қырылып, мұн жақпен қырылып жатқан кезде буквально отключаешься время от времени, Венераға келіп тұрасың. То есть Венера, Шолпан, вообще бизнесің жүріп атса, ондай планеталар толып тұр ғой құрсын. Не будем зацикливаться, да? Бұл басында Венера ойлайды, оны түсінеді, оның жан дүниесін түсінеді дейді. Жайлап-жайлап бұл Венера бұны құраға кіргізеді. Осы Венераға тасыйын деп, бұл соңында не болады? Банкрот болады. Банкрот деген сөз міне. Банк, рот, да? Банк деген не? Банк, рот деген не? Ауыз, яғни ауыз орынды деген сөз. Понимаете? Ол үшін сіздің бизнесіңіз даму үшін, мне кажется, надо переставить планеты, то есть системаны өзгерту керек. Уранды мына жерден алып тастап, ағайын туманы қойып қойсақ, то есть шуақ келтіру керек ағайын тумаға. Ағайын туманың орнына уранды қоямыз. То есть как бы подальше от тебя. Алыстан сыйласқан дұрыс қой жалпы. Осындай әңгімені айтып тұрады жұрттар. Зачем деймін да? Қазақта бір жақсы сөз бар, Шәкәрім атамыздың айтқан. Ақылдының мал табуға септігі жоқ, ақмақтың мал табуға кемдігі жоқ дейді. Әрекетке берекет, Құдай берсе 2018 жыл бүкіл қазақ байып кетсін, қадірменді ағайындар. Рахмет! Қайрат Әбілгерейұлы! Мына жақтан айқайлап жатыр, Ерлан Көкеев, пусть деньги вернут дейді. Ода ниет болды, тапты. Кімдік еді? А, саған бәрі теңге керек емес қой, жақта итальянский ақша керек, зачем тебе? Оны ауыстырғанда да бәрі, я. Биылғы жыл, енді 2017 жыл, біз көп қырынан танып жатырмыз, танымал жандарды. Биылғы жылы осы Болат Бауыржанұлында біз енді мәдениет басқармасы екен білетінбіз. Бірақ Токиода өткен джиу-джитсудан жүлделі үшінші орынға ие болды. Қол соғып қошемет көрсетіп қояйық, өзінің спорт жағынан қырынан көрсетіп жатыр. Джиу-джитсудан спортсмен екен көріп жатырмыз. Қонақта қуанып отырмыз. Қазір соңғы кездегі көптеген осы телеарналардың ішінде рейтингалық бағдарламалардың жүргізушісі, шапалақ қошеметтеріңіз кезінде Қазақстан ұлттық арнасында болды, бүгін Хабар арнасында болса да сол рейтингін жоғалтқан жоқ. Қош келдің. Шапалақ қошеметтерің Ләйлә Сұлтанқызы, бір сөзбен айтқанда
Bizim can dostumuz, köngül tapqırlarlan kıta oyunun turaqtı Qazır Alqasın müşesi Bolat Bauırjanoğlu'da. Osyo zvezda, joldoz. Jan Mukanov, prodüser talantı. Kuanış Süleymenov, şapalak koşum etteriniz. Kürmet dostlar, bizim osu Əzil Əlemi kıta oyunlarının jalpı prodüseri Qazaqstan Ulttık Arnasında. Kuanış Mırza, sizge de köp-köp rahmet. Yerlan Kökeyev, şapalak koşum etteriniz. Kürmet dostlar, erekşe stili var. Yerlan Kökeyev, ABK tobundan biletin edik. Yerlan ağamızda neşe türlü pritchoskızın istep, özü pritchoskızın istep, istep, şaşta kalmay kalan ekin. No, öneriniz ketpesin arkaşan. Yerlan Kökeyev, kol soğup koşum et körsüp ayağı. Qayrat Baykenov, kürmet dostlar, әнші композитор Qayrat Baykenov. Как всегда, өзінің керемет костюмдерімен. Biz kay jerden alıp atsın, daş ne znayım bar, o sen tappay jürmiz bükül. To köbelek kostüm, to buqanın bir dengesi, to janağıday slanyonki, to bigemotiki. Bugün aytır, bärin üyge tüstağansın au deyim, belay prosta de. Rahmet, Qayrat, jaqında konsertin berdi, kutuktaymız. Öte keremet, joğarğı dengede ötti. Jalpı, jaña jıl endi bul, köbine endi kişkentay baldardıñ merekesi dep jatamız go, biraq endi 2017-men koştasıp, 2018-ge qadam basqalı jatırmız. Endi jaña jıl, qazırğı baldarğa Allah'a şükür keremet zaman. Қазіргі балдар тіпті ерекше, байқап отырсаңыздар, бұрынғы біздің кезіміздегі заман секілді емес. Біздің кезімізде балалық кезінде жаңа жылды бір басқаша тойлайтын еді, қазір ерекше тойлайды. Өйткені қазіргі балдар біз секілді емес, бір ғой, байқайсыздар ма? Қазір индивидуальный әрқайсысы. Қазіргі балдарда мынандай түсінік жоқ. Мен үйдің 4-сімін, 5-сімін деген бар ғой. Бүкіл бала үйдің үлкені сияқты қазір. Бүкіл бала кәмір шал мен кемпірдің баласы сияқты сезінеді өздерін бір ғой. Бұрын бізде қазір 4-5 балдар спокойно үндемей жүре беретін еді. Үлкендерден қалған киімді киіп әйтеуір. Со ана үлкен киіп жүрген киімді ол наурыт сол жан ашып жүретін еді. Шығып тастамаса жақсы болатын еді маған жетсе екен аман есен деп жаң. Тесіп тастамаса жақсы. Қазір балдар жоқ бірінен қалған бір киімді киімейді қазір. Қазір балдар басқаша шыны керек. Қазір мысалы шындай жаңа жылдық бір мерекелік кештер болып атса, байқап отырсаңыздар, бұрын біздердің жаңа жылдағы киімді айтсаңыздар, ойбай, не киімдер деймді. Кілең әйтеуір жануар еді ғой, май, мыл, қоян, бір арыстан, жылқы, роботтың киімін айтсаңдар, үш коробканы тауып алып киіп алатынбыз жаңа. Басыңа бір кішкентай коробка, үстіңе үлкен коробка, соны тесіп алып, төбеңе екі сым қойып қойып, сонымен жаңа жылға барып тұрасыз, мәз болып жаңағыдай бір новогодний. Сосын қазір бұрын подаркінің өзі де жасаған кезде жаңа жылда естеріңізде болса, екі бет қағаз ғой. Ол подаркіні өзің істеп алып барасың. Түнімен отырып екі жағын тігесің кәдімгідей. Сыртынасын оғын көтінде жазып, апайға барып бересің, апай ішіне екі кәмпит салып береді, үйті оны папаң мамаң әкеп берген. Қазіргі балдар ерекше, мен сіздерге айтайын, қазіргі балдардың киінуі ерекше. Қазіргі балдарда вкус бар. Қазір мына мен мынаны киюге болмайды деп саған бетің айтқанда ұялып қаласың кәдімгі бір ғой. Расымен сондай, қазіргі балдар, мен сіздерге айтайын, қазір кішкентай балдардың туған күнін істесек деп бір ғой, шаршап кетесің бір ғой, құдалық істегенмен бірдей боласың. Қазіргі балдар кәм үйдің ішіне бір аниматорлар шақырасын, кәм дастарханын жаясын, ана аниматорлар келіп байғұс үлкен жігіттер мен қыздар ғой енді. Ана балдармен жұмыс істеу оңай ма? Біреу Маша Медведьтің киім киіп алған, біреу феяның киім киіп алған. Біздің балдардың түрін қарасаң бар ғой. Не нравится мне деп. Маған робот керек. Кәм аниматорлар алдарында жүреді. А-ха-ха, давайте, дети, все вместе хором кричим. Давайте, ва-а-а, деп отырады. Біздің кезімізде аниматор дегенді білмейтін едік бар ғой. Біз баяғыда баратынбыз, біздерде туған күн болатын. Біздің туған күндегі подаркіні айтсайшы, бір кітап ортасында гүл қыстырып береді, бітті соған мәз болып жүре бересіз. Біздің кезімізде аниматорлар бір тойға барасың ғой. Уай, қазіргі балдар тойға барсаң, кәдімгі бір столға отырғызып қояды. Балдар тос айтады кәдімгі бар ғой. Үлкен адамдар секілді кәдімгі. Оу деп қойып тұрасың қасына, кәдімгі тілегін тыңдап тұрасың. Бұрын біздер тойға келгенде біз бармыз ба, жоқпыз ба, жүрміз ба әйтеуір, ол тамақ ішіп жатыр ма мына бала. Әйтеуір иттен қалған бірдеңені жеп жүре беретінбіз, сол тойда бар ғой. Колонканың қасында ұйықтап қаласың, таңда бір оятып алып кетеді. Күнмен бірге тұрасың, өзіңмен өзің жүресің, не істеп жатқанын білмейсің енді сондай. Сонда бізге аниматорлар жоқ, ол уақытта, ол уақыттың аниматорлары тойда 4 тосттан кейін өздері шығады. Таза аниматорлар ғой жаңағы деп ғой. Деп жаңағы ананы қуасың, артынан бір тебесің, жүгіресің, ол сені қуады деп жаңағы. Расымен қазіргі балдар сіздерге айтайын бір ерекше. Сондықтан да бүгінгі осы мына жаңа жылдық мереке қазіргі балдар Аллаға шүкір. Осындай мерекеден мерекеге аман есен жетсін. Барлық осы бүлдіршіндеріміз аман болсын дегім келіп отыр. Жаңа жыл жалпы енді біз мына мысалы қазіргі таңда рухани жаңғыру деген өте бір керемет саясат қазір елімізде жүріп жатыр. Қазір мен кей кезде ойлаймын осы біз қазақ өзі қандай халықпыз деп мен кей кезде ойлаймын. Бізге мынандай стереотиптерді алып тастау керек секілді бір ғой. Уж тәуелсіздік алғанымызға 25 жыл болды, 26 жылға кетті. Елбасымыз айтқандай 25 жылға дейін даму, 25 жылдан ары қарай мен жаңғыру деп жатырмыз. Жаңғыру үшін не істеу керек? Бізге мынандай стереотиптерді алып тастау керек, қазақи стереотиптер.
bir mandai bir әңгімелер бар бізде. Қалай айтсам екен? Қазақпайский деген. Не сөз деймін де қазақпайский деген. Бірдеңе істесең болды, қазақпайский болып кеткен дейміз де. Жұрт қазақпайский деп, өзіміз үшін өзіміз айтамыз, басқұрт айтпайды. Қазақпайский дейміз де. Сосын жаңағыда кішкене кешігіп келіп атсақ, енді кешікпесе қазақ боламыз ба деген сондай стереотиптер бар. Ұйықтап атса жаған, ұйықтамасақ қазақ боламыз ба деген стереотиптер алып тұру керек секілді менің ойымша. Қазақпайский деген сөзді тек біз ғана айтамыз. Басқа ұлтта жоқ, анда өзбекпайский, қырғызпайский деген жаңағы. Бір орыспайский деген естімейсің ғой, тек қана бізде осы қазақпайский деген бар бізде. Сосын қазақ өзі қандай халық мен түсінбеймін бар ғой. Біреу кәдім бар ғой, үйінің айналасын тысқайтып тұрып, үй салып айналасын тазалап, сықайтып, өзімен өзі күшті болып, пунктуальный болып жүрсе, біз айтамыз, ол неміс дейміз деп. Біреу бақшада жүріп, егін егіп, керемет неғып атса, ойбай ол кәріс қой дейміз деп. Біреу банкі жауып, қысқа дайындалып атса, орыс құсап неғып, түсі қысқа дайындалып құрсын. Ерте қыс шақырып деп. Біреу бала шағасымен көшеде кетсе, сіган құсап қайда кетсіздер дейді ғой. Тіпті бала шағамен де көшеге жүруге болмайды ғой бізге бар ғой. Сонда қазақ қандай болу керек? Айналасы ашық, шашық, тазаланбаған, түскіден жоқтап, ә деп жататын қазақ болу керек пе деймін де. Керісінше, міне біз қазақпыз ғой деп мақтанатын заманға жетейік. Міне осындай ұл қыздарымыз бар міне. Осындай міне азаматтар келіп отыр. Біз қазақпыз дейтіндей болу керек. Бір нәрсе сөйлесе қазақпыз ғой дейді. Оданша өзге ұлтқа өкіл айтсын. Ой, қазақ секілді молодец, дамып баратсың ғой деген секілді. Нақ болмайды. Болады ғой мысалы. Өйткені қазір біз неге қазақ десе күлеміз. Мен көбіне осы қазақ туралы әзіл айтсам, біз күлеміз кәдімгі. Біз қазақтар бірдеңеміз ғой десе, біз бәріміз деп күліп отырамыз. А дүши күліп отырып, рахаттанып отырамыз. А қазір осы жерде біреудің ұру туралы айтайыншы. Наймандар осындай осындай орнынан аттады. Нең бар найманда деп. Ана жерде арғындар осындай кезінде бүйтті. Арғындар нең бар деп. Ана жерде төртеу үшеу балконнан секіретін шығар даже бар ғой. А қазақ туралы айтсақ күлеміз. Біз мына ұрулық деңгейде тұрмыз. Ұлттық деңгейге шығуымыз керек даму үшін. Қазақ десе кән, нең бар қазақта деп тұратын заманға жету керек та. Қазақ руды кезінде не үшін пайдаланған? Руды енді ол кезде облыс, район, ауыл деген болмаған. Үлкен ру, оның ішінде кім, оның ішінде кім? Сол секілді қай облыс, қай район, аудан, қай ауыл деген секілді пайдаланған. Сосын екіншісі ол не үшін? Жаңағы бір соғыс бірден келіп қалғанда тез жинап алу үшін, бастарын қосу үшін бірден. Енді әр адамға жеке-жеке айтып кетпейді ғой мысалы. Екіншісі жаңағыдай қыз бергенде, келін түсірген кезде бір ағайынды болып қалмасын деген басқа уақытта бөлінбеген. Бізде қазір руды тек бір нәрсеге пайдаланамыз ғой жаңағыдай. Жұмысқа кіріп кету үшін прыжок үшін деген секілді жаңағыдай кейбіреулер тіпті руын өзгертіп алып жүретіндер бар жаңағыдай ары қарай жұмысты өсу үшін жаңағы әбден патологына жеткеннен кейін насам деле мен мынандай ру едім деп отыратындығы сондықтан да руды ол жағынан емес руды осындай бір өзінің керегінде а басқа уақытта қазақпыз деп жүретін заманға жетейікші ағайындар біз қазақпыз деп кәдімгідей қарсы алыңдар сахнада қазақ эстрадасының жұлдызы Айгерім Қалаубаева қошеметтеріңіз қызық дейді бірақ мені жібермейді ой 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 бәрі
Мен қазір осы залда Сүндет Байғожинді көріп отырмын. Сүндет! Сүндет Байғожин, қазақтың алғашқы тұңғыш осы Сүндет сахнаға шығарғым келді, сен келші. Қысылма, қысылма, сен сахнада постоянно биылғы міне құрмет орденін алды осы тәуелсіздік мерекесі қарсаңында, қошемет деп қойсаңыздар болады. Сүндет, рахмет келгеніңе. Сені постоянно сахнада смокингпен көріп үйреніп қалғанбыз. Бір микрофон беріңіздерші. Мен және де мына жерде өзі бір талантты жігіт, екі жігіт қазір мен арнайы шақырып отырмын. Бүгінгі таңда Францияның үлкен, Италияның театр сахналарында өнер көрсетіп жүр. Алдағы уақытта сен қазір Италияның қай бір театр шақырып отыр деп естідік. Сол жаққа Рим театры, сені қазір Рим театры шақырып отыр екен. Ты наш театр покидаешь, получается, деп. Жоқ, олай емес. Негізі мен ең бірінші Астана опера театрының солистімін, содан кейін басқа театрлар. Басқа театрлар, Рим театры. Рим театрына қазір жұмысқа шақырып жатыр екен. Алғашқы қазақ, қол соғып қошемет көрсетпейік. Франция, Франция, Италия. Италия, маған Франция, Рим десе Франция деп тұрмын. Кеш, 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 жаным, осы шашымды жақсы көремін осы. Шапалақ қошеметтеріңіз, құрметті достар, қазақтың мұнысы бір керемет балет бишісі. Табылды. Бүкіл жерден табылады. Табылды, вот это утром всем на шашымды өзің бере алайсың ба, өзі такой? Такой потерялый, да? Мен бетім келіп тұр. Қазір бір жаңа жыл мерекесі, бір әніңді айтып тұрсаң, табылды, давай бір билеп берсе бізге. Біз жаңа жылдық кешінде өзің жаңағыдай. Сен жаңағыдай биің түсіп. Дайындалып келгенсіздер ма, бір жерде істеп жатсыздар ғой, кәдімгі келісіп кәдімгі. Давай, представьте, Рим театры. Қазақтың екі жігіті и бүкіл итальянстар отыр залда жаңа таң қалып вау деп. Мына залдың өзі де керемет келіп тұр. Дайымыз ба? Сүндет Байғожин, Қазақстан. Қазақстан. Bell'aria fresca, pare già una festa, ma la tu sai chi io bello in me, o sole mio, stai in fronte a te, o sole, o sole. Рахмет, табыс тілейміз. Екі жігіт те міне қазір Италияға кетіп бара жатыр. Жарайсыздар, жүрген жерлеріңізде. Бәлкім бүйтейік, табылды. Мына жерде бізде Заттыбек көппесінұлы отыр. Қол соғып қошемет көрсетіп қояйықшы. Может, Заттыбек өлең айтсын, сен билеп бере аласың ба? Мен байқасам жаңағы сен саған любой музыка қосып қойсаң өзің бір движениеңді билей беретін сияқтысың ғой жаңағы. Шапалақ қошеметтеріңіз, рахмет табылды, рахмет. Үлкен рахмет. Сүндет, спасибо большое. Қол соғып қошемет көрсетіп қояйық, рахмет келгендеріңізге. Сүндет Байғожин. Бүгін бізде міне журналист, өзі сондай такой креативный. Бүгінгі таңда Қазақстан телеарнасында такая хрупкая, такая нежная. Инстаграмның гүлі, ДС деген өзінің бүгінгі таңда көйлек тігесің ғой да? Сама тігесің или біреу тігеді сен рекламир, а өзің түстеуші тігесің, молодец. ДС деген өзінің қазір бүгінгі таңда бренді бар, скоро вообще строительный компания ашпа, ДС па деп. Динара Саджан! Динара, рахмет! Динара Саджан! Енді мен жаңа айтып жатырмын, 2000 жылы осы Астана қаласына келген болатынмын. Енді адам баласы негізі арман қуып келеді ғой. Мен шыны керек сіздерге айтайын, Астанаға просто келіп кетейінші деп көргем. Келген кезде бұрынғы Астананың суық ыстық қан бар ғой, аяз деген қатты болатын, білесіздер ме? Бір метрге дейін кам қар жататын, аяз көп. Зарплатамыз 5000 теңге. Оның іші бухгалтерия, НДС, подоходный, тағы бірдеңе ұстап қалады. Содан 4200 теңге аласың. Онда жатақханада тұрамыз. 4200 теңгені бір айға жеткізетініміз бар ғой. Пельмен ала беретініміз әйтеуір не керек. Пельмен ойлап тапқан адамға рахмет әйтеуір бар ғой. Корейский салат, сарағаш бітті, үшеуімен қоректендік қой 2010 жылға дейін. Сөйтіп жүрген кезімде мен енді Астанаға кетіп жатқан үйде әке шешем де достарым әсіресе класс жетекшім айтқан болатын, сен босқа тек барып қаңып келесің босқа ғой. Не істейсің, не бар саған Астана деген? Не сен Астана сені күтіп отыр ма? Қойыңды бағып жүре берші, нең бар Астанада деп. Жоқ, барайын көрейін деп кеткен адаммын ғой.
Содан кейін мен жетістікке жетпей қайтпаймын деп қан өзім сондай өзіме қанымды сайыл қойып қойдым. Қанымды бүкіл жерге басым тыға бердім. Ана жерге шығамын деп. Бүкіл әсілімді айтып біреу байқап қалса екен деп. Сөйтіп 2009 жылы алғашқы көлігімді алған болатын. Бірінші машинам 2009 жылы Golf деген машина болды. Passat мөлдір білет. Жа алдына отырып алатын. Мен айдай алмаймын. Сөйтіп әйтеу машинамен бір 100 метр әрі 100 метр бері орнына қойып қоятынбыз. Сөйтіп жүрген уақытында кеудемде бір ой болды. Не болса да ауылға барып көрсетейінші деген. Ол мақтаныш емес. Доказать еттім деп тұр ғой. Сөйтіп не керек Астанадан Оралға машинамен кеттім ғой. Мөлдір ол кезде екі қызбен пойызға отырғызып жібердім. Өзім іштей сенбей тұрмын ана Golf-қа. Сөйтіп жаңағы не керек қасымда Ерлан деген досым бар. Екеуміз машинаға отырып алып кеттік. Жастық қой. Қыстың күні адам жолға шыға ма Golf-пен. Сөйтіп Қостанайға дейін аман-есен жеттік. Уф дедік әйтеуір. Қостанайдан ары қарай Ақтөбеге жете берген кезде бір ауылдың қасына келгенде дөңгелек жарылды да қалды. Мә, енді не істейміз? Артына шығып қарасақ, домкрат істейді. Домкрат жоқ. Домкрат шығып кеткенбіз ғой. Домкрат былай түсін, дөңгелек жоқ қой деп барған. Жастық қой, не істерімізді білмей қызық көріп шығып кеткенбіз. Сөйтіп не керек енді, мен айттым Ерланға, айттым, сен машинада отыра тұр, құрсын біреу ұрлап алып кетті, тағы бірдеңе жүреді. Новый машина секілді көріп шығып кетті. Golf-ті айдап кетерді, қызған. Мен мына ауылға барып қайтайын, ол кезде жайлап КВН-да жүрміз, түріме лицома сеніп, сол ауылға кірдім ғой. Түрі популярный деп тұрмын ғой, КВН қарамайтын қайдан білейін, ауылдағылар жаңа орысша КВН-ді ол кезде. Сөйтіп жаңағы ауылда былай жүрмін, былай жүрмін, вообще ауылдағылар орысша КВН қарамайды екен, өзімен өзім бүйтіп қоямын, ешкім ешкімге, өзіме әркім өзімен өзі біреу қойын айдап жатыр, біреу зейне деп жатыр, қыста енді Тұрсынбек қабатып ауылдарында жүреді деп ойламаған шығар енді. Сөйтіп қарасам бір ауылдың бір үйдің қасында 4-5 машина тұр екен, ой осы үйде бір домкрат бар шығар, техникасы көп екен деп ауылға кірсем ешкім жоқ, мә иттер жоқ тіпті. Сөйтіп ар жағында үйге кіріп есікті аштым да кім бар екен деген бір келін шықты, жас келін, сәлеметсіз бе деді. Сәлеметсіз бе, үйде бір ер азаматтар бар ма екен? Кіріңіз дейді. Жоқ, үйде ер азаматтар бар ма екен? Кірдім, коридор әр жерде әртүрлі ғой, бір жерде коридор дейді, бір жерде сене дейді, қайда білмеймін қандай дейді. Кірдім, ана келін тұр, үйде біреу бар ма? Ішімді ойлап қоямын, мынау мені қайда алып бара жатыр деп жаңағыдай. Аққа жоқ, кетіп бара жатсың ғой, жаңағыдай. Сөйтіп жаңағы ар жағында бөлмеге кірсем, тағы ештеңе демейді. Сөйтіп үйде бір адам бар. Енді шыны керек болған оқиға болғасын айтып жатырмын, түсіндіңіздер. Сөйтіп ана залға, үлкен қонақ күтетін бөлмеге бүйтіп кіріп қалсам, бір 20 шақты адам отыр ғой. Мен тек кіріп қалып едім барлығы. Уа деп шулап жіберді ғой, шошып кеттім бар ғой. Аллай ба деп отыр. Мен не істерімді білмей қалдым бар ғой жерде. Ана жерде қалай домкрат сұрайсың жаңағыдай. Домкрат жайына қалды жаңағы. Мен арға не ары қарай кете алмаймын, не ары қарай кіре алмаймын. Мынандай жерде бір бос орын тұр екен, ақырын отыра қалдым жаңағы бар ғой. Бүйтіп ондай ана кісілер жылап жатыр деп не айтарын білмеймін, не ер адам, не әйел адам жаңағыдай. Жан жаққа қарап қоямын, бір фото бірдеңе ілініп тұрған жоқ па екен деп жаңағы. Бір кезде жылап болды да бір ер адам маған бүйтіп қаратты. Сен ана телебіздегі Тұрсынбек пессің ба деді. Иә дегем, сені де таниды екен ғой уа деп жылады. Мені құшақтап келіп жылады ғой жаңағы. Қайдан келді? Астанадан келдім. Астанадан арнайы келдің бе? Жұртына әрекете тұрып келмей жатыр кан деп. Барлығы жылап жылап болды. Мен де үндемей отырмын. Қайғыларыңызға ортақпын деймін. Дұрыс түсініңіздер. Болғасын айтып жатырмын. Іштеймін. Бір кезде келін келді. Шай ішіңіздер деді. Тағы бір 3-4 адам келіп отыр екен. Барып шай ішіп алдық. Есік алдына шығып енді кетейін деп Ерлан машинаның қасында. Мен мұн жақта көңіл айтып жүрмін жаңағы. Сосын бір кезде бір үлкен кісі келді де, енді алыстан арнайы келіп жатыр екенсіздер. Зираттың басына барып Құран оқып қайтайық деді ғой. Мәссаған, мен ана жерде домкратқа жүретін деп қалай айтасың енді, келіп тұрғасын барайық деп машинаға отырып алып зиратқа кеттік жаңағы. Сөйтсек ауылда екі зират бар екен, біреу үлкен зират, біреу жаңа зират. Үлкен зиратқа бардық жаңа, оның екі орта 30 километр, жаңа зиратқа бардық. Сөйтіп Құран оқып үйге келдік әйтеуір. Сосын айттым, мен кетейін, жол жүріп бара жатыр едім осылай. Ана Ерлан қайта қайта тыз қалтамды алып бара жатыр жаңа. Сөйтіп кетіп бара жатыр едім, бір кісі жездесі ау деймін. Мен шығарып салайын деп, мен айттым, шығарып салмай ақ қойыңыз енді, шығарып салмайды негізі десем. Жоқ, алыстан келген екен, шығарып салайын деп артынан не қалғасын. Машина қайда дейді? Ей, машина жаңа шапор, осының ішінде ауылда танысым бар еді. Соған кіріп шығам деген қазір өзім бар. Жоқ, отыр машинаға отыр деді. Машинаға отырып алдық, ауылда айналып жүрміз. Машина жоқ қой, машина далада жатыр жаңа. Сосын бір үйдің қасында бір нормальный машина тұр екен. О, әне дегем. Ей, бұл Әлбек қой, танимын ғой мен. Әлбек алып келді ма сендер деп жаңа. Сосын жолдан айттым, дұрыстап түсіндірдім. Аға, түсініңізші, мен осындай жағдайға түсіп қалдым бар ғой. Біз домкрат іздеп жүредім, машинадан дөңгелек жарылып қалды. Үйлеріңізге келсек осындай жағдай болып жатыр екен, енді қайғыларыңызға ортақпыз. А сен үйге келген жоқсың ба? Жоқ, солай сондай случай болып қалды десем, ана кісі айтады, бәсе, ойлап қоямын, Қайырбек сені қайдан таниды деп жаңа дейді. Жүр деп банк домкрат бар деп машинаның қасына келдік. Машинаның қасына келсек Ерлан жоқ. Бұл
қайда кетіп қалды деп машина үстіне шығып, сет әзер ұстайды, телефон бит-бит-бит. Әй, Ерлан, қайдасың десем, анжаған дауыс шығып тұр, Ерлан. Ч-ч-ч, қас-қас-қас. Әй, не болды десем, Құран оқып атыр дейді та жана. Сөйтсем, мен үйге кірген үйге, Ерлан да кіріп кеткен ғой, машина тұр деп жаңа. Әй, бұл тездет, тездет енді деп жаңа қыр. Сөйтіп, машинаның дөңгелегін ауыстырды, 40 минуттай өтті, 40 минуттан кейін Ерлан қазанда. Ерлан, қайдасың десем, ч-ч-ч, не болды десем, Құран оқып атыр. Әй, нағылған бітпейтін Құран десем, мен зираттың басында жүрім дейді та жаңа. Сондай бір қызықтар болған, сөйтіп сол машинаны әйтеуір дөңгелек ауыстырып алып, ауылға барғанбыз. Сол осы Астана, бізге қазір барлығы міне беріп жатқан, әйтеуір Аллаға шүкір, отбасымыз бар, кішкентайымыз бар, барлығымыз осы Астанаға келіп, Аллаға шүкір. Осыдан 10-15 жыл бұрынғы әрқайсымыз елестетіп қарасақ, бүгінгі күнді елестетсек, Аллаға шүкір ғой. Әрқашан осылай өркей берейік, жарқырай берейік, Астанамызбен бірге гүлдене берейік. Қайтарайын, келіп жеткен жаңа 2018 жылмен шын жүрегімен құттықтаймыз сіздерді. Қуандық рахым! Рацияда кім бар? Қыздар, сахнаның артында қыздар, айтыңдаршы, Бақытжан Қасымовты көріңдер ма? Бақытжан Қасымов бар ма? Аға. Сұраңдар, сұраңдар, жүрген шығар. Ұрыспаш. Не болды? Бақытжан Қасым жоқ. Қалай жоқ? Енді сен айттың 5 номер бұрын дайын тұрсын дедім. Иә. Мен іздеп отырмын. А Бақытжан Қасым жоқ. Сонда қалай жоқ? Жаңа сақранда жүрген жоқ па? Енді 7 номер бұрын болды. Қазір жоқ. Ауыстырайықшы. Қалай ауыстырасың? Осы жерде жүр ғой, іздесеңдерші. Іздедік деймін, гримеркада іздедім ба? Гримеркада жоқ, сахнаның сыртында жоқ. Осы жерде сен мен бірге тұрмын десем жоқ. Ой, асханада шығарсың, тамақ ішіп отқан шығар, қайбір сол жүр дейсің бар. Кешімізді жалғастырамыз. Бүгін енді кеште, құрметті достар, енді Астана қаласына бүгін 2018 жыл, міне 20 жыл болып жатыр. Сол мерекемен шын жүректен құттықтаймын баршаңызды. Елордамыз Астана күннен күнге гүлденіп келе жатыр. Мен енді Астана қаласына 2000 жыл келген кезде танысқан міне осы залда достарымыз отыр. Досымжан Таңатаров, қол соғып қошемет көрсетіп қояйық. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Досымжан Серікзат. Серікзат Дүйсенғазин, досымжан білесіздер жаң, Тұрсынбек, Тұрсынбек, қабатып Тұрсынбек дегенде осы досымжан орындаған болатын, Тұрсынбек, ай Тұрсынбек, қабатып Тұрсынбек деп жаң. Досымжан, рахмет. Мен осы салда көптеген достар бар, Бейбіт Қорған. Бейбіт Қорған. Бүгінгі таңда енді өзіндік бренді бар, Құралай деген енді жаң айтты, Құралай Нұрғаділова. Біздің Қазақстан бүкіл осы өзіңіз, үлгіңіз, киіміңізді бүгін Air Астана компаниясы, Астана опера театрына киім тіктіңіз. Сіз бүкіл мына Қазақстанның әскерінің барлығына киім тіктіңіз. Мен осындай концертте бір сол туралы айтқам. Сізге шыққан екен, бәрін стиліне қылып қойған өзіңіздің қолыңыздан келеді. Біздің театрға да жалпы киім тік берсеңіз вообще күшті болатын еді. А то біздің қанаттарға киім табу қиын бар ғой, енді шын керек. Дүкенге барасың, вроде манекен де күшті болып тұрады, қанатқа келсе жараспай қала береді бар ғой, шын керек. Сондықтан да сізді көріп отырғанымызға өте қуаныштымыз. Рахмет, жасай беріңіз. Сіздей қазір Алматы қаласындасыз ғой. Астанаға былай келуге келесіз бе? Оны маған не решай, просто мен сіз өзіңіз келесіз ғой, адам. Маған келіп тұрмаңыз, мына жерде Болат Бауыржанұлы бар, соларға хабарлассаңыз болады. Енді біз енді мы же ничего не можем, просто осы жерде тұрып айту болмаса басқа. Рахмет, қол соғып қошемет көрсетпей. Құралай Нұрғаділова. Бүгінгі залда, құрметті достар, бүгінгі осы қазақтың қайсар қызы, батыр қызы десек болады. Өзінің қазіргі таңда бір ерекше қазақи самаурындардан өзінің дүкенін ашып, бутигін ашып. Тамара Асар, қазақ эстрасының жұлдызы. Тамара Асар. Рахмет, Тамара ханым, сізге табыс тілейміз. 2018 жылы бүкіл 2018 самаурын өтіп кетуге тілектеспін. 2018 самаурын өтіп кетсін. Аға, жер бәрін жазып беремін. Биыл Астана футбол командасы алғашқы рет тарихта группадан шығып WhatsApp-тың бес. Кәдімгі 1-16 финалына жолдама алды. 1-16 Евро кубогында Абзал Бейсебеков. Абзал Бейсебеков, қол соғып қошемет көрсетіп қояйық, құрметті достар. Кабананга мен Тумаси шақырайық деп едік, олар айтты, сіз түсінбейміз деді. Абзал, келші сахнаға. Қошемет көрсетіп қояйық, Абзал Бейсебеков. Абзал, қатты көрсетіп қояйық.
Абзал, құттықтаймыз. Өзіміз өте жақсы қуандық. Мына Славия командасымен ойнаған кезде кәдімгідей қуанып қалдық. Оның алдында Вильярреалмен ойнағанда да өте керемет, үйде өте жақсы ойнадыңдар. Негізі бір байқаймысыздар, үйде күшті ойнайсыздар бар ғой. Өз қазақтың балдары үйде күштіміз ғой, негізі. Сыртқа шыққан кезде кішкене ұялып қалатынымыз бар. Но алда ана Макаби командасымен жақсы ойнадыңдар, үйінде жеңіп келдіңдер, өшіп өтер вообще жетістік бар. Абзал, жалпы енді алдағы осы Спортингпен ойнайын деп жатырмыз. Португалиян командасы, Роналдың братчикаларымен. Қалай былай? Шанс. Түріңе қарасам өзіңде де не уверен сияқтысың. Но давай, бізді бір кішкене, давай, бір патриот етіп қойсаң бізді енді. Біз соған сене береміз, біз өз соған. Жеңеміз деген сөздің өзі біз үшін бар ғой, жеңіс біз бар ғой. Ар жағында қалай ойын. Жалпы қалай, Спортинг мықты команда ма? Жалпы мықты команда, бірақ біз жеңеміз. Құдай қаласа жеңеміз. Точно. Шөп, үйде қаншамен жеңеміз өлесің үйде? 2-0. Үйде 2-0. Анжақта 4-0. Анжақта қалай деп ойлайсың? Ол жағын айта алмаймын пока. Ол жағын айта алмаймын. Пока мына жақта ойнайтынға Олимпқа қоя берейік та, получается 2-0 деп. Енді алдын ала. Жақсы, Абзал Бейсебеков қол соғып қошемет қой. Абзал, егер сен жақсы, бізде енді қазір мына трансферлер болып жатыр ғой. Көп үлкен клубтарда саған мысалы Барселона немесе Реал Мадридтің көзі түсіп, шақырса барар ма едің? Әрине барасың. А Спортингпен кім ойнайды деп отырғаным ғой жаңа. Ну ладно, жақсы, Спортинг барасың. Қай команда өзің ойнайды? Барселона или Реал? Реал. Реал Мадридта ойнау арман екен. Егер Барселона сатып аламын десе? Онда Барселона. Сен қазір таңдау істеп тұрған сияқты ғой. Ладно, Реалға барайын ба, Барселонаға барайын ба? Ладно, онда Барселона барайын. Жалпы Барселонада ойнап жатсаң, өзің көз алдыңа елестетші. Құрметті достар, Абзал Бейсебеков Барселонаға ауысты. Представьте, комментатор испанский жаңағыдай өзің көз алдыңа елестет бір, көзің жұмып сол жерде елестет бір жаңағыда жүр еще көрдің ба, бірге алып кеткенсің ғой жаңағыда. Месси үстіңе секіріп жатыр, үстіне Суарес үстіне Инест үстіне Ракич. Жалпы қалай? Өте керемет. Мен ойлаймын, алдағы уақытта Спортингпен ойнаған кезде де осындай бір жетістікке жетейік. Міне, Кабананга, Томаси, Абзал Бейсебеков. Гол, құрметті достар, 2-0 Спортинг командасымен алда келе жатырмыз. Шапалақ қошеметтеріңіз, бәрекелді, қандай тамаша. Міне, 13-ші минутта Абзал Бейсебеков есепті 1-0 қылды. Міне, 23-ші минутта қайтадан міне бұрыштама добы. Допты көтерді Абзал Бейсебеков. Гол! Абзал міне бір ойынның ішінде 2 гол соқты. Әзірге есеп 1-1 десем. Сол өзімізге соғы олмайықшы, сол жаққа соғыға жасын. Абзал Бейсебеков, шапалақ қошеметтеріңіз, құрметті достар. Жалғастырамыз кешімізді. Тағы бір тамаша әзілге кезек берейік. Бүгінгі осы театрдағы алға осы өзімнің шәкірттерімнің бірі. Қарсы алыңыздар қошеметтеріңізбен. Миржан Алтыбаев. Қайырлы кеш Астана, мерекелік кешке қош келіпсіздер! Аллаға шүкір, елде не көп, той көп, мереке көп. Жалпы біздің тойлар мен мерекелер өте сәйкес келеді дегенде. 8 наурыз халықаралық әйелдер күні сүндет той сияқты екен. Екеуінде қиналатын еркектер. 22 наурыз бұл ағайын туған туысқандарының тойы сияқты екен. Бір кіріп шығу керек, әйтпесе ұят болады. Мынау конституция күні бұл енеңнің туған күні сияқты екен. Ондай мереке бар екен білесің, бірақ қатты тойламайсың да. Ал жаңа жыл бұл көрші үйдің тойы сияқты. Басқа тойдан қарағанда осыны қатты тойлайсың да. Осыған барғың келіп тұрады. Ендеше жаңа жылдарыңыз құтты болсын аян. Бұл жаңа жыл деп жатырмын, жаңарудың белгісі. Жаңа жылда жаңа табыс, жаңа бақыт баршаларыңызға. Жалпы жаңадан заңдар шығып жатады мемлекетімізде. Жалпы біздің Қазақстандағы заңдар, Қазақстандағы министрлер сияқты ғой, жиі ауысып тұрады орындары. Жақында бір мынандай заң естідім де, 23 заң шыққалы жатыр деп. 23-тен асқан азамат үйленбеген жағдайда тапқан табысының 10% үкіметке төлейді дейді. Мен төлеуші едім. Үйленіп 90% әйеліңе беріп, 10%-ің өзін ұстап жүргенін жақсы ғой. Бірақ оған қарамастан мен өзім
үйленейін ба деп шештім. Жоқ ойлап тұрған шығарсың, жап-жас бала, қыстың кезінде неге асықты, не болды деп. Ау. Жоқ өз еркім мен. Үйленейін деп атырым. Жоқ, мына үйленудің өз жолдары көп. 18-20 жаста бір шын жүрегіңмен қалап, ол кезде көзің көрмейді, құлағың естімейді. Шын сүйіп үйленесің де, шын махаббатпен. 25 жас, 23 жаста жу біраз ойланып үйленесің. Машинасы бар ма екен? Әкесі қайда жұмыс істейді? Қалай жақсы тұрып кетем бе екен? Жу миың жұмыс жасайды да, жүрек қалған. Жу 28-ден асқаннан кейін жеңгелерің жұмыс жасайды сен үшін. Айжанға үйленіп ал. Жеңгелерің бір таң қалатын, өзінің тұрмысқа шықпаған кластастарын ұсынады ғой. Айжан жақсы қыз. Үйінен шықпайды. Осы жұмыспен екі ортада ғана. Осы жұмыс деп тұрмысқа шықпай қалды осы. Как будто бір машина сатып тұрған сияқты. Ә, осы машинаны алып алды, иә. Орыс тепкен, гаражда тұрған, анда-санда жұмысқа барып келіп отырған деді. Жалпы өзің сүйіп алған әйел, ол жаңа піскен алма сияқты екен. Өзің жұлып аласың, ішіне құрт түспеген, иіскеп әдемі де. Ал өзің сүймей, біреу қосқан, сүймей алған әйелің, анаң бір базардан үлкен куртка сатып әкеп береді ғой, сол сияқты дегенде. Не өзің кигің келмейді, не елге қимайсың. Не мақтан сыртқа киіп шыға алмайсың оны, иә. Үйде жатады, зато жылы. Мына жігіттер, базардан куртка алсаңдар, бірден шығып кетіңдер, артта қарамаңдар. Артқа қарасаңдар, одан да жақсы курткілер кездесіп қалады. Сосын 35-ке келгенде жу, ми да жұмыс жасайды. Жүрек те жұмыс жасайды, жеңгелерің де жұмыс жасайды екен. Жалпы туған туысқандарың бәрі сен үшін жұмыс жасайды. Бірақ олар наворымен ұсынады. Бірақ баласы бар, ала сал деп. Біз 40-тан асқаннан кейін еш нәрсе жұмыс жасамайды екен. Просто ниетің түзу. Даже үйленейін десең, күйеу жолдас жоқ ол кезде. Жоқ, көп жастар қорқады үйленуден. Неге үйленбейсің десең, ақша жоқ пока дейді. Мен де үйленгелі жатырмын. Тойға 6 ай қалды. Ешқандай дайындық жоқ. Құбды бір экспо сияқты өтейін деп тұр тойым. Екінші ұқсастығы бар. Анам өзі ұстаз. Әкем мемлекеттік қызметкер. Солар ақша береміз деп отыр, иә. Алаңдама балам. Экспо да жақсы өтті. Өз өзін жапты. Той да жақсы өз өзін жауып кетеді деп отыр. Жалпы енді мен енді сол тойға ақырын дайындала бастадым. Ең бірінші ұялы телефонымда контактымда 200 нөмір бар. Адамның есімі жазылған. Тағы да 100 есім кіргіздім. Бұл қайын жұртым. Бұл да бір рухани жаңғыру шығар деп ойлаймын өзім. Үйленудің алдында. Жоқ, тауық жылында үйленгім келген негіз. Үлгермедім. Ит жылында үйленіп, бір жағынан ойлап қоямын, біреудің артынан ит сияқты еріп кетем ба деп, иә. Одан кейін сиыр жылы келе жатып, біреу бұзауымен кеп баса. Онша ит жылында үйленіп, біреудің артынан еріп жүрген жақсы емес пе? Әйтеуір нетсе де үйленемін деп шешіп жатырмын. Жалпы енді қазақта сөз бар. Бас екеу болмай, мал төртеу болмайды дейді. Әрқашан басымыз екеу, малымыз төртеу, еліміз аман, тұғырлы биік туымыз көкте қалықтап тұрған жақсы ғой. Мерекелі кешке тағы бір мәрте. Қош келіпсіздер! Мейіржан Алтыбаев. Рахмет, Мейіржан. Мен қазір осы залға шақырып отырмыз. Сонау Талдықорғаннан арнайы келіп отырған. Біз Қазақстан бұрын 17 миллион деп едік, қазір 18 миллион болдық. 18-ші миллион. Осы залда отыр. Құрметті достар, шапалақ қошеметтеріңіз. Самат Диян атты. Қошеметтеріңіз. Самат Диана. Және де мына кішкентай Мүслима. Иә, кішкентай Мүслима деймін. 18-ші миллион ба? Ух ты. И жаным сол өзі білмейді ғой. 18-ші миллион екен. Қошемет көрсіпайық, тіл көзден сақтасын. Мынау несінші премьерный? 17 миллион 836 дейсіз. Сәке, жайғасып отырыңыздар, отырыңыздар, қысылмаңыздар. Жалпы, сәке, бір рецепті вообще қалай мынау? 18 миллион, біз 19-ға бір пландайық дейміз ғой енді, вдруг. Ол несі қалай болды өзі? Өздеріңізді білмей қалдыңыздар ма? Өздеріңіз білмей қалдыңыздар ғой, случайно.
Sizler kaydan estediğinizdir? Kim aydı sizlerge? Burası ben bana kızıktık. Taldorganda özleri sanıp atsındır mı? Kalay bizler resurs. Biz Astana'da kalay 18 milyon bolmaya atırk deyim oyun jağıdı. Sizler endi kalay? Perzent kanadan çıktı. Çıkkandan geyin. Ek aydan geyin aydı mı sizlerge? 18 milyon deyip. Oğan deyin bilgen joksuz o. Ek aydan geyin aydı dur. Odan bırın 9 ay bırın. Siz bilgen joksuz o da. 18 boladın. Siz sonda kalay? Sizlerge özleri kabarlastı mı sonda? Müslüman? Жолдасыма хабарласып, "Сай сиздердин кызларыңыз Казакстан Республикасынын 18-чи тургуну болду" деп хабарлап айткан болот. Сосын сизде кандай кубаныч болду? Абыл кезде сондай бир катты мен бермен. Биз жана Талдыкорган каласынын ар жагында Капал Арасан санаториясынын жанында Суук Сай деген ауыл бар. Сол жерде жазгы демалысыбыз өткөрүп жаткан болотунбуз. Өздөрүн жазгы демалыс сондай эм 19 миллионга. Сомен сосын атанам сол жакта турат. Сол жакта жалгыз демалысыбызды айттык. Сонун Талдыкорган каласынын акимы жолдосума хабарлашкан экен. Осындай кубанычтуу жагдайды эстиртти. Баарыбыз агайын тууган, баарыбыз кубанычтуу болуп жатırбыз. Сосын эсимиң, бул 16 коюп койдуңуздар го, силер билген жоксуздар го. Эгер билгенде 18 миллион болгондо ким деп коёр эдиңиздер? Миллион гүл. Миллион я. Муслима болып қала беретін еді. Муслима болып қала беретін еді, я? Мен Талдықорған қаласынан арнайы біз шақыртып отырмыз. Жаңа жылдық кешіне 18-ші миллионның ата-анасы. Алла амандығын берсе, тағы бір осы бір бағдарламаларда 19-ші миллионның ата-анасы болып келіп отырсын. 20-шы миллионның ата-анасы болып келіп отыр. 21-ші миллионның ата-анасы болып келіп отыр. Сондықтан да өте керемет, талантты, қол соғып қошемет көрсетіп қояйық. Құттықтаймыз. Құттықтаймыз. Енді біз енді сіздерге енді бір қолымызда не болса бір Астана қаласынан квартираның кілті деп тұрады, ондай жоқ. Бірақ осы біздің қолымыздан келетін енді қолымызда қолымызбен бір қошемет көрсетіп қояйық. Құттықтаймыз. 18 миллион болды ағайын. 18 миллион. Мен енді арнайы тоқталғым кетіп отыр. 2000 жылы біз енді мына Нұржан нұрланып отыр. Алғашқы КВН бастаған уақытымызда 2001 жылы Мәскеу қаласында. Мен Мәскеу қаласында, представляете, сахнада ойнап тұрсам, бір жігіт үшінші қатарда отырды. Түрі қазаққа ұқсады. Сосын ойладым енді бір якут шығар, бурят шығар енді көп қой енді көзі. Екінші ойынға келіп едік, одна четвертый деген. Жаңағы мына жағына қарай ойнап отырып, тағы көзім түсіп кетті. Сол жігіт отыр. Сосын ойладым енді КВН-нің бір жанкүйері шығар жақсы деп. 2005 өтті, 2006 өтті, 2007 өтті, ана жерде тұрады, тоңғы жерде тұрады, тоңғы жерде тұрады, тоңғы жерде тұрады. Бір күні аэропортта тұрсақ, ана жігіт тағы келеді бейді. Осы қорқайын дедім бар ғой, шыны керек бар ғой. Содан енді ол қалды, бір күні Әзіл әлемі 2010 жылы театр ашылды. Сахнада әңгіме айтсам, үшінші қатарда андай жерде отыр бар ғой. Жоқ, не то бар ғой. Бір түрі бір басқа жоқ, түрі де қорқынышты еще бар ғой. Бүйтіп қалған қап қара жаңа бір жігіт бүйтіп отыр, еще күлкісі де жақсы. Еще өзім кей кезде Әзіл әлемі монтаждап отырғанда сол жігітті тағы туған жерден, тоңмын жерден көріп қалам. Сосын бір күн енді сұрайын дедім бар ғой шыны керек. Концерттің артына қарай келіп тұр екен өзі де. Ассалаумағалейкум, қалыңыз қалай, жақсы ма? Сосын сіз кім боласыз деп сұрадым. Қасымда как раз бір үш төрт жігіт тұр еді, уверен тұрмын ғой енді жаңағыдай. Жалғыз тұрғанда сұрамай жүрмін ғой енді жаңағыдай. Сосын айтады, мен Ринат деген жігіт боламын, семейдікі боламын. Бүйтіп сен семейдікісің ба, иә? Ой, сен Москвада нағып жүрсің, постоянно сен Москвада жұмыс істедің бе? Жоқ, мен постоянно сенің ойыныңды барып көргім келетін дейді. Сен кәм фанатыңмын мен дейді. Ға? КВН-ді ойнап жүргенде сені қарадым дейді. Әзіл әлеміне бір де бір ойынға қатысқан жоқ. Бүгін осы арнайы, осы мерекелік дастарханға шақырып отырмын, Семей қаласынан келіп отырмын. Ринат! Қарасаңыздаршы, мадан қалай қорықпайсың? Ринат, рахмет, қош келдің. Өзіміздің аға буын досымызға айналды. Ринат, рахмет саған. Әйтеуір, міне, әйтеуір көбі көріп жатады. Осы кім деп айтатын шығарсыздар. Көріп қалғанда, Ринат! Жалғастырамыз. Келесі кезекте әнге берейік. Алдарыңызда қазақ эстрадасының жұлдызы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Гүлнұр Оразымбетова. Қарсы алыңыздар. Жарық едің жаным қан
жақтың әкесісіз? Иә, иә, иә. Мен мынаны кейін 5 минуттан сондайын болыңыз. Тұра тұрыңыз, мен бұны не істеймін? Мәссаған. Кешімізді одан әрі сахнаға қарсы алыңыздар театрымыз талант актері Парадис Аманғали Сыпабеков. Қарсы алыңыздар. Аманғали. Ұсқысы о? İt bomaş, it bomaş diye bir itta. Kalay it bomayız ne için? İt çılını karsağında ya. On iki yıl, on yıl boldu sahnada çıkım. On iki yıl boyu kuttum koymuyor o sıkıntı. Oz tiyatrdan şar şiberse de. Salgım gelip bari bir şey. Senaryo onda emes bırak. Senaryodan tıs orup atırım. Jalpı Kürmet Tağayın, men aytayın degen it emes. Jalpı, мен айтайын деген осы 20-шы ғасырдан ары қарай бір әндерді айтқым келетті. Мен қызығам өзі, қызықты. Білмеймін, уақытпен бірге жылжып, зымырап келатқан сияқты. Баяғы заманда, баяғы кездегі жағдай болды, қалай болды қазақта айтшы? Киіз үй. Иә, 18-шы ғасырдан 20-шы ғасырдан ары қарай. Киіз үй, дала. Мидай дала. Шөп мынадан. Таулар. Малдар жайылып жүр. Ба, ба, ба. Түйелер. Иттер. Сау. Сау салайын, ә? Өзіміз ғой. Жоқ, сол кездегі әндер, әнді қалай шығарды, айтшы композиторлар. Бұлақ ағып жатыр, табиғат, далада. Тегістік, ешқандай кедергі жоқ. Көшкенде жыл қайдайымен, аға! Дала менен, ешқандай кедергі жоқ қой. Айымда сен, ғалия! Он түске барып тауға тіреледі. Он қабағым тартады. Қазір ше, қазір. Одан кейін жайлап 90-шы жылдар, одан бері қарай 2000-шы жылдарға келген кезде уже базардың ішінде ғой деймін деп ойлаймын ше композитор. Жаулап алды махаббат. Әнім футбол ойнап жүр ма әйлі стадионда. Әнім саған арналады. Бер қарай келді, иә? Астанада жоқ, жоқ. Алматыда жоқ, жоқ. Сені іздедім. Жоқ, мен мысалға да осы өлеңді мысалға, о, баяғыда далада шығарды деп ойлашы. Бұлақтың қасында, далада. Ай, Астанада. Жоқ, жоқ. Жоқ, Алматыда. Жоқ, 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 жоқ. Ит талайыншы. Мен кемес мынау.
Жалпы итті айтам да. Мына жаңа жылдарыңыз құтты болсын келе жатқан. İt yılını aytam, ben özüm bilmeyim. Her kimin itin mal... Kazak'ta söz var ya, men çağırgan yok mu? Onda olsun da konsertke yazayın deyip bayağı da birev. Bitep oturup, bir atam Kazak bitep oturup, erten konsert koy deyip yazmağan çıkar son. İt iyesine tartat degen mağal var mı? Bar, men gün elmesin ağay. Men sütüp zert dedim. Misalga menin itim, yok. Men özüm birevdin itimin. Tonguşbay Jamanqulovtun iti bolsa qanday bolat? Üyine bardım, üyine girip itin zerttedim. Ol bulay bolat eken. Tonguşbay Jamanqulovtun iti jasy birazga kelgen it. Jına qargan. Мысленки. Мирамбек Беспаевтың иті. Үйіне барып ем, айтты, ауылға барса, ауылда ол ит деді. Ауылына барсам, ауылдың мұңын мұңдап жүрген ит екен. Дәу емес екен, кішкентай емес екен, орта бойлы, бүткіл ұрғаш ит, ғашық. Әшен үрмейді, ауылдың мұңын айтып, ауылдың шетінде бір қырдың басында жатып. Сәкен Майғазиевтің иті, Сәкен Майғазиевтің иті. Андай әдемі ит та, ухоженный андай. Бетіме әжім түспесін, үйдің ішінде жүретін иттер болды ғой. Мысық шатыспа, деді. Кенжебек Жанәбіловтің иті, Кенжебектің иті, бира-бира екен. Бира-бира екен. Мойында қарғы болым, бірақ қолын ұстап жүреді екен. Еркін Нұржановтың иті. Еркін Нұржановтың үйіне барып итін зерттейді десем, иті жоқ үйінде. Күшік асырап жатыр екен ол кісі. Сүтке тойып алған күшік жатыр. Машинаның алдында тұратын иттер болды ғой. Айгерім Қалаубаеваның иті. Анда Анда еркелеп қалған иттер болады ғой. Үрмейді. Жеңіс Ысқақованың иті. Дәу ит. Ұзын ит. Асындағы иттерді кәндектерді көрмейді. Сифулиннің иттерін. Үрген кезде настроениемен үреді. Нұрлан Абдуллиннің үйіне барып итін көрдім. Итін зерттейін деп есігін ашқан қорқып кеттім, жабып қойдым қайтадан. Сұсты жаман. Білмеймін әйтеуір ұқсайды, бет аузым бәрі жүн-жүн болды. Сифон Жолбарыстың үйіне бардым итін зерттейін деп. Үйіне кірдік. Сакас Сомбайкум, итіңізді көрсем, осы жерде жүр. Іздеу керек деді. Таппадық. Мысалға, Бекболат Тілеухановтың иті болса ше. Үйіне бардым, зерттедім, үйіне кірдім. Оны итіне, айна, итіне бол, кіріп, үйіне кіріп қалған кезде үрді ғой. Деген жоқ. Кірді, амандасты. Сөйтті де түсіндірді ғой маған. Әй, бар қой, қазір бар қой, осы бар қой. Қазір балтырыңнан алып бар қой, тартып-тартып кеп, қанайды қой, содан кейін бар қой. Өзі бір қиын жағдай болады, содан кейін бар қой, өзі бір қиын болып қалады, өзі бар қой. Деп, қатты неған жоқ, бүйтеп тұрып түсіндірді. Болды, аға дедім. Ар жағынан шығып қалды ағам. Лұқпан Жолдасовтың иті болса қандай болады? Сіздерге сұрақ. Білесіздер? Таза. Алабай емес қой еді. Кәнден емес. Алабай. Денесінде жүн жоқ. Жүн қайырде бар. Құлақтың үстінде ғана бар да. Мен қараңыздаршы, мен просто білмеймін, әйтеуір өзімнің
фантазиям қандай екен, бірақ мен, мен өзім күлдім. Көріңіздерші. Динара Саджан, жаңа жылыңыз құтты болсын. Сіздің итіңіз болса қандай болады? Мен үйіңізге барып, үйдің адресіңізді таппадым, зерттеп салып берер едім, ше? Примерно бүйтіп қалған ит болатын шығар деп. Көру керек еді, оны көрейік. Илья Илиннің иті. Құрметті ағайын, жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Келесі жыл келе жатқан ит жылы қазақ жеті қазынаға қосады. Қазыналы жыл болсын ағайын. Аманғали Сыпабеков. Жақсы жалғастырамыз, келесі бізде әнге кезек берейік. Новая волна сайысының жүлдегері. Шапалақ құрметтеріңіз, ардақты ағайындар. Новый волнада жүлделі екінші орынға ие болған әнші таланттығыз. Адеми және Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, әнші композитор Ринат Гайсин. Шапалақ құрметтеріңіз, Ринат Гайсин және Адеми. Астана! Ринат Гайсин. О, Рико, мен құрдасым. Өз 40-қа келдік, әчке тағамыз. Залдан нұрланы отыр. Не болды бәрімізге?
зимой, летом стройная. Жаңа жыл құтты болсын. Адеме! Ринат Тайзин! Көп-көп рахмет. Кешіміз одан жалғастырамыз сахнада. Осы залда мен бір бай көп байқаймын, осы ақ жаулықты әжелеріміз көп, осы кісіні көруге келеді ау деймін. Қарсаңыздар, Шыман апа. Шыр, әй, бері жүріңдер, мында жүр. Шүгірме, шүгірме. Болды, өшір. Шүгірме, шаңдатта үйдің үшін. Болды, шүгірме. Со, сөлейпәңді ойнап тұра бер. Шүгірме. Әй, жандарым, осылар, осылар күлсе мен күлім, осылар қуанса мен қуанам. Әй, жандарым. Әй, мұна неге ұрып атыр аянана? Осы жер-жерден келген осы немерелерім Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген боталарым. Оу, жаным, мынаны қарасайшы. Сен кімсің? Не пәле киіп алғансың? Бәтмен киім. Өзің сөйлеген өзің түсініп өтсің бе? Иә. Әй, жаным, бақытты бол. Дай, сен кімсің? Сыйшек. Сыйшы дейді? Өзіме сұрақ қойып отырсың ба сен? Әй, жандарым. Қуанып жүр боталарым, бүгін мына жаңа жыл деп. Болды, әне хабар ойнаңдар, қазір шақырам, иә? Бар, мыналар түсті, әй, жеңіс, мыналар түсті. Бота, мыналар түсті, әй, жаным. Болды, болды. Мыналар, әй, жандарым, осылар қуанса, мен қуанам. Осы балалардың қуанғаным, менің қуанғаным жандарым. Аяз ата келет, аяз ата келет деп, ана жақтан қуанып, жүгіріп жүр. Мен де бір жағынан қуанып атыр мен, сөтаки шал ғой деп. Енді бұларға көрсетпейсің қой қуанғаның жаным. Ей, боталарым, қуансын. Амансындар ма, жаңа жыл құтты болсын. Жаңа жылда жаңа табысқа жетіңдер. Еліміз аман есен өсіп өне берсін, өркендей берсін. 2018 жыл құтты болсын. Өшір, әй, болды. Аңға ешін құсап сықырмаса өшірмейсің ғой. Мына, жаным, аяз ата келіп қуанып атыр жандарым. Мына қазіргі аяз аталар тіпті түсінбеймін. Бұрынғы аяз аталар бір жақсы еді ғой. Келіп, снегурчиксімен бірге сыйлық бөлетін. Қазіргі аяз аталардың сыйлығы снегурчиксінен ауыспай ма білмеймін әйтеуір. Әйтеуір сол снегурчиклер бір-бір машина мініп алып жүреді солған қуанып. Мыналарға бір сыйлық алайын десем, өзің әл дейді аяз аталар. Прикол. Бай. Мына үйдің үшін шал қайтқалы бір-бір дұрыстап берестен өткіз асап, бір үйдің үшінен бір рухани жаңғыру жасайын деп едім ғой. Мен әр үйден басталу керек, отбасынан басталу керек қой. Сон біләні бұлай жылтайын, бұлай жылт тазалайын бір. Осы келіндер, екі келінім бар, соны шақырып алып, жаңа кейбірде звондап, ауырып атырым, келіңдер әй деп өтірік айтып шақырып алам. Иә, өтірік айтып. Үйді жинатайын деп шақырам ғой. Сосын олар келгенше қой құрсын, шашылып атпасын деп өзім жинап тастаймын. Мынаны бір... Мынаны... Опа, мына елка да бар. Мына жаңа жылға дайындық жылтыратып қойыпты жаным ау.
Osun ballar koş deyip jürgün. Yeşil tıratıp. Mine yağında dım jok ne kara. İyi. Te betim jil tıratıp koyamız o, jetet so. İyi. Jalgız yol koyemez, köp jürde bar koyun day. İyi. Mine bir gözüm köter alam yendi mine anı. Mine anı köter etim. Mine anı bilay koysam, kalay bolat. Kengiyim ake mıncır mıncırdı kim bar kumuk desetin. Danyar, yel olsun, sen... Gelş, otur sen kulatıp yürürsün kursun. Sen kulatıp yürüyün kalgan. Vav canım, İlyam'ın da gel. Hey canım. Kalaysın. Otur, otur. Kalaysın, caksın be. Ha? Ya, caksın. Hey canım, cakdayın kalay. Ya, caksın. Sen koter ettim şakırı batır mı? Ya. Na divanda koter alasın be. Ya. Ha? Divan ıngaysız emes be. Ey can, kasımda otur atır. Şağdayın kalay, jaksın be. Şay şesin be botam. Ya, ya, şim. Ha? Su şesin be. Şay şim. Şay şeyip, kayfa batet oturmaksın o şurada. Ha? Ey canım. Sen şay kaza köpürüm, sen şey ver, korkma. İş. Ya, sündün be botam, ey canım. Baktı bol. Mine, minelerde kaz bir kotörüp, ne kılayın de bedim, minen kalay ıngaysız bulamaz. Yağın bir kümüktesi kurek be. Osu, bayağı ostan 5-6 yıl bir onu diyeyim, üyde jatırım bölmemde. Son mine, kilesi bölmedi, ballar şuu ete kalt. Zülfiye kotört, Zülfiye kotört de. Oylap koyam, bosangan da kuanatın et. Mineler kötürgün de kuanatın bulgan be de. Bir kez de maya kötürt, maya kötürt deyit. Ha, nemine kötürt be, ne kötürgün de kuanatın. İlya kötürt, İlya kötürt, İlyan kötürgün de. On barsam İlya temir kötürt be, tırkın oğday. Mine, bari kötürt be, kanka ne kötürt be, deyim. Ya, mine kümüktesetin. Kanat, kanat kayda, kanat. Au, apa. Mında gel, mine İlya'a kümük, İlya. Şimdi gel, buna düştü. Düştü. Sağolunuz. Selamat siz basın, nesmin lan? Yine kalayım onu sizsin? İyi. Salam aleyküm, kutsun bitti haki. Ay, kalayım ben apa. İlya sen borda joga mı lan koluna böyle? Kolda. Buna da ak mı? İyi. Bana özü oyuncu kolu oynayıp yorum lan. Bana kırından koyak da apa. İyi, bilay kırından koy. O da bastaf İlya. Jay, jay. Jay. Bilay. Kötür, kötür. Bir divan da kötür almayısın be. Ha. Kötür de maalesef, otur. Kana. İlya, otur. Sadis. Sadis, kumuz. Sadis, kumuz. Mee, mana kara. Divanınızın astı... Divanın astı... Musurga tolgan be? Barakolkı. Barakolkı. Kuyu bay, mana kara. Şaldın tappay jürgen şarfın tavuk aldım. Mee, mana kara. Eşe jıldan beri. Mana kanatka bereyin. İyi. Ey canım, kanat ne? Sağan şaldın. Şaldızık mı? Şaldın şarpı, şaldın jasın bersin. Oy, rahmet. Bahtı bol. Amin, amin. Aytkanız gelsin. Jasın bersin. Aman. Umurlu bulayık şalınız sıyaktı. İyi, iyi, iyi. Şalınız neşe jasında getip et? 48'de getti o. Esep deme, kolum jetpe. Jok, bar, juğustu bolsun, al. Uyu bay, mına kara. İlya, otur, otur, otur. Ben sana hazır... Ben şaldın medalını tavuk aldım, şaldın medalını vereyim. Mına medal... Bizden şaldık, İlya. Sana padarık. Mına medalı tağıp jür. Bunu ışkım senden tartıp almayı. Tündün be? İyi. Yeah. Sen... Pastayanını tağım jür mün anı, tündün be? Eşkim tartıp almaydı, tartıp alatın adam bölüp kaldı ol, şaldık o. Ya, özümünün camat kereyinde degen medalim bar et, onu joğaltıp aldım. Sonunda bireyin degen kakay razınsa, men de kötürüp alğam, sen de kötürüp alasın o. Ey ya, şan koy. Ey can, dayıp et. Malat, ey, ey, ey! Ey, ben sakın üç kömpür bimisin o, bir kömpür mün o. Ey can, İlya, de malades. Давай ты духом не падай. Ты поднимаешь, Илья. Ты красавчик, Илья. Ты
сильный, Илья. Ты всегда будешь поднимать. Ты, Илья, лучший самый. Самый лучший в жизни, Илья, ты. Ты молодец, Илья. Эй, жаным, бақытты бол. Всегда ты лучший, хорошо. Я бар білген орышам беріп атым қайтайын енді, я. Жаным, бақытты бол, аман бол. Жаным, отыр енді. Yok, oranın otur deyin. Uf, Allah'ı. Mena neşe jıldan beri tappay jürgen, neşe türlü zattar jür. Uye, bay, mena ne pali? Sen, tıratır. Sen ömürge kelgeli ömürimde özgerdi. Şımanın orını bir başka. Hoppa. Senin orının bir başka. Mama. Kızgaldağım. Ah, botam, uybay. Aynalayın jam. Vay, kırgırgırgın kızga yazgan ekan, aynalayın jam botam dep men. Özümün özüm. Ne kara, neşe türlü tappay jürgen mına kol bağımdı kara. Біреуін отқа салып жібердім, біреуін мынақтан тауып алдым. Мә, мына қара. Мен аш киімнің көзі мынақта жүр екен ғой. Бәсе көзім көрмейді, неге көрмейді деп аш киім көзі мынақта жүр екен ғой. Ойбай. Мә, мына протезді қара. Енемнің протезі ғой, таппай кетіп еді. Ой. Талай нанға қақалып еді таппай. Мә, мына қара. Неше түрлі заттар мына жақта жатыр. Әже, әже. Ха? Әже, Аяз ата келатыр. Кім келатыр? Аяз ата. Шалма? Аяз ата. Қақай разынса Аяз ата шал ғой. Аяз ата келатыр. Ойбай, Аяз ата келе жатыр дейді. Құрсын шалдың көзін өтіспей жайлап кетейін. Ойбай. Әл жақсы, әл жаңа жылдарың құтты болсын. Бәрі оң болсын, аман болсын. Кеште арнайы бір әзілім бар, соны сіздерге орындап бергім келіп отыр. Бұл әзіл мен үшін өте ерекше, өйткені бірінші әзілім осы әзілмен Астана қаласына келдім. Осы әзілмен үлкен сахнаға шықтым. Осы әзілім мен Тұрсынбек қылды. Сондықтан да осы бір жаңа жылдық, осындай бір тамаша бір отырыста орындамағанда қай кезде орындаймын деймін. Ең бірінші 20 жасымда орындаған бірінші әзілім. Одан кейін неше түрлі тақырыпта әзілдер айтып келе жатырмын ғой. Бұл тақырыптың орны ерекше. Сондықтан да айтпағаныма міне 17 жыл болыпты. Осы әзілді бір сіздерге орындап бергім келіп отыр. Ақшаң болса қалтаңда, талтаңда бала, талтаңда деген. Қабыл алыңыздар. Астана! Енді білесіздер, баршаңызда бұрындары енді экзамен болса, үлкен ағаларымыз, жеңгелеріміз енді кітапханадан кітапханаға шауып, кітапхананың кітабын тауысып, экзамен енді қайда деп жүруші еді, кітапхананың алып. Қазіргі жастар енді білесіздер, сырақанадан сырақанаға шауып, сырақанан сырасын тауысып, кейбірлер кітапхананың қай жақта екенін білмейді. Сол платныйда оқитын кейбір студенттерге арналған монолог. Салам алейкум, ағай. Салам алейкум, ағай, салам алейкум. Әй, сен кімсің? Мен ғой Мырзабай, танымай қалдыңыз ба? Қай Мырзабай? Мырзабай жана жылына 180 мың теңге төлеп тұратын. Платный. Ай, молодец, Мырзабай, нағып келдің, ай. Тек просто өзім, ағай, өтіп бара тұрып соғып кетейін деп, сізді бір көріп кетейін деп. Ай, бір мереке қарсаңында келіп қалған екенсің, бір енді бір экзамен тапсырып кетпедің ба? Мен, ағай, тапсырсам тапсырайын, бәрі екі алмаймын ғой, несіне қорқамын, ағай. Молодец, кәм, уверенді, кәдімгі. Ал ертең сен ұстаз боласың ал. Оқушыларға сабақ бересің. Сұрақ қойса не дейсің сонда? Сұрақ қойса айтам, кітапты дұрыстап оқыңдар, соның ішінде бәрі бар деймін ағай.
Балла десе. Әйел бір экзамен тапсырып көрсеңші енді өз еңбегіңмен. Мен ағай тапсырайын. Мысалы мына ән сабағы дейді. Сен маған Мырзабаев айтып берші. Орыс, қазақ, ағылшын әндерінде қандай айырмашылық бар? Ешқандай айырмашылық жоқ, ағай. Қалай сонда? Мысалы былай. Орыстың мына әнін алатын болсақ, я тебя люблю, я тебя люблю, честно говорю, честно говорю. Осыны қазақшаға аударсақ, мен сені сүйем, мен сені сүйем, жаным шын айтам, жаным шын айтам. Ағылшынға аударсаң, even I love you, even I love you, Mr. I love you, Mr. Кете береді, ағай, көрдіңіз бе? Ой, молодец, Мырзабаев, мен сенде өнер жоқ десем, тұнып тұр екен. Ой, ағай, өнер дегенде шаштың ұшынан бәш пайдыма сен тұнып тұр, ағай. Сізге оркестр болайын ба, оркестр? Қалай сонда? Мысалы былай, сіз әр түріңіз ведущий сахнадан хабарлап жатыр. Республикалық жарысқа барайын деп тұрып бара алмай қалған. Облыстық жарыстан алайын деп тұрып ала алмай қалған, аудандық жарысқа қатысайын деп тұрып қатыса алмай қалған, бірақ та өзінің ауылында жүлделі екінші орынға ие болған бомби-бом фольклордық ансамблі. Дирижері Михаил Қасқырбаев. Енді дирижер ары қарап тұрады, мен бері қарап тұрайын, оркестр болсын. Дирижер көбіне ары қарап тұрады, біз білмейміз не істеп тұратынын. Негізі дирижерлер былай тұрады. Ана домбырашылар түсінбейді де былай отырады. Деп тұрып жайлап бір күйді бастайды. Мырзабаев, тағы қандай өнерің бар? О, ағай, сізге қырғыз болайын ба? Қырғыздың әндері күшті, ағай. Қырғызда бір Манас деген батыр болған екен. Өзі атпен шауып кетсе, Манасты көрсе, бұрылып қашып кетеді екен солдаттар. Соған бір қырғыздың ақыны бүйтіп ән шығарған. Мырзабаев бай. Ой, қатын керемет, тағы қандай өнерің бар? О, ағай, сізге Индия болайын ба, ағай, Индия. Индия, Мюткун Чакраборти деген әнші бар. Сахнаға шығады да. Ай, молодец, ай, Мырзам. Ағай, сізге татар болайын ба? Татардың әндері де күшті, ағай. Веселый оларды. Он қолымда бес саусақ, сол қолымда бес саусақ. Екеуінде қосылар болса болады екен он саусақ. Он аяғын бес ырпай, сол аяғын бес ырпай. Екеуінде қосылар болса болады екен он бес ырпай, дейді, ағай. Ай, молодец, Мырзам, ай, молодец, ай. Ағай, енді неше қоясыз, ағай? Неше қоясың дейсің бе? Жауабың тамаша болды енді. Бір үлкен төрт қояйын. Ағай, үлкен төрт қойғанша бір сүмірейіп тұрған бес қойыңызшы, ағай. Болмайды, Мырзабаев, олай. Болмаса, ағай, беске жеткізе, болды кетем, ағай. От, молодец, Мырзабаев. Онда сен маған сұраққа жауап берші. Адам баласы неден жаратылды? Адам баласы неден жаратылды? Біз қазақ маймылдан.
Мен жалгыз қазақ емес қоймаймын. Жалгыз қазақ маймылдан. Қалай сонда? Мысалы былай. Шимпанзе, кикабадзе, шыбырнадзе, миладзе. Армяндарда армян, обезьян, акапян, петросян, артонян, дартанян. Орыстарда горилла, Марина, Людмила, Ирина, Катерина. А бізде қазақта маймыл, айгүл, райгүл, айнагүл, жайнагүл, гүлгүл деп ағай. Кете береді ағай. Ой, молодец, Мырзабаев. Болды. Бес қоям боссың. Ағай, экзамен тапсырған күшті күн ағай. Бір сұрақ қойыңызшы, болды кетем ағай. Ай, енді бестен артық баға жоқ қой, барсаң ше енді. Ағай, бір сұрақ қойыңызшы, болды кетем ағай. Барсай, мен ағай, бір сұрақ қойыңызшы, болды. Барсай, енді, жақсы, пока чау, пока чау. Мереке құтты болсын. Рахмет. Құрметті достар, біз енді көптеген әншілеріміз, бізде осы енді қазақстандық өнер жұлдыздары келіп отырса, мен жаңағына айтып өттім, осы жаңағына осы әзілімді орындаған кезде көпшілігі айтып жатады, өзінің бұрынғы прошлыйын енді көп жасырып жатады, мен өзім жасырмайын. Кезінде далада кәдімгі қой бағып жүргенімді, сахнаға шықпас бұрын, Астанаға келмес бұрын, расымен де 4 жылдай өзім қой бағып жүрген болатын. Заман сондай қиын уақыт болды, әйтеуір не істейсің, бос жатпай бірдеңе істеу керек болды. Сонда аттың үстінде отырғанымда мен әр уақыт айтамын, көзім жұмып өзімді қабарлаймын. Сонда көз алдыма осындай халық телесетемді шапалақ қошымен тұрып отырған. Сол міне бүгінгі сәттің өзі сол бір кеш секілді болды. Сонда қолымызда романтик деген магнитофон болды, өзі бір батарейкімен істейтін. Сонда ана шетелдің ана бір группасы бар ғой жаңағыдай, ана қалай еді ана Bad Boys Blue деген, білесіздер ме? Bad Boys Blue ма? Қалай еді? Динара, ты же на английском хорошо говоришь? А? Жоқ, Backstreet Boys емес, ол бұл бертінде ғой. Иә, Bad Boys Blue, иә. Сол топтың әнін бар ғой, содан басқа кассета жоқ қой. Сол таңертең кешке айнала береді, айнала береді, айнала береді, айнала береді. Сосын ойлағам, осы театр ашылған уақытта сол бір жігітті бір күндердің күні туса, осы әзіл әлемі сахнасына шақырмасам деп. Өйткені Bad Boys Blues мен болып үшеуміз кезінде қой баққанбыз. Арнайы құрметті достар, бүгінгі осы жаңа жылдық кешінде шапалақ қошеметтеріңіз. Сөйтсем, хабарлассақ, біреуі өмірден өткен екен, біреуі қалыпты әйтеуір. Bad Boys Blue, шапалақ қошеметтеріңіз құрметті достар, бүгінгі кешке арнайы сонау Лондоннан келіп отырған. Где ты? Bad Boys Blue! Ешқандай жаңа жылдық розыгрыш емес, өзі фотосын көрсетіп қойыңдаршы, қайсы сет жаңағы. Бізге сенбейді, ой, Шымкентте жүрген біреу шығар, тойда жүрген деп жаңағы. Bad Boys, қош келдіңіз, welcome Астана. Welcome Астана. Жоқ, мен қайталамаңыз, сіз өзіңіз. Welcome Астана деп, я вам говорю. Welcome Астана. Астана ұнап жатыр ма сізге? Maybe we could speak in English. Would that help a little bit? Do you have a translation? From this beautiful woman in the front. Спасибо, спасибо. Okay, so what is my... Okay, what does he want me to say? Не сразу же, сразу же. Жаңа жылмен құттықтап жүр. Happy birthday to you. Happy New Year, мен қалай айтты, иә. Happy birthday деп бұл ғой. I'm wishing that you have a wonderful holiday season and your hearts are full of love. Amen. Не деді? Мен өте қуаныштымын дейді. Шапалақ қошеметтеріңіз, мен де қуаныштымын. Енді бұған қой баққанымызды айтпай ақ қояйық, майтыбан ішінде түсінбейтін шығар. Bad Boys Blue, шапалақ қошеметтеріңіз, рахмет, Динара. Thank you very much. Thank you very much. Динара Саджан. We're waiting for the music, huh? Оны түсінемін, music деді оны. Here we go!
Thank you very much. I'm pretty sure you guys can still dance because we got one more song. I'm pretty sure you all know this next song. And so should we give it a hit now? You guys know Pretty Young Girl? There'll be no darkness tonight. Hold tight. Let your love light shine bright. Listen to my heart and lay your body next to mine. Let me feel your soul with all my take all of my sweet caress. You've got all of me. It can't go wrong if you agree. Soon two hearts will be in ecstasy. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. Thank you, rahmet. Sen aytıp atırganı prem anca jılap tırmın koy kadın barğın esim ötüsün. Bad Boys Blue, hoşumetler asıl met dostlar. Rahmet, jalgastırayık keşimizde. Karız jas 67 ekin. Tan kaldım barğın, 67 ekin. Vaa, deyip berip tırıp, bizde 67 ekin ağalarımı şakıratın bolsoq. Ladın. Jalgastırayık. Yani 67 emes, türü 67, bırak öz 67 emes. O kersinçe de gelmeydi. Kanat Eljaparov, karısı alınızda. Şapalak hoşumetler, Kanat. Jasi kurdasın şıkmetti. Tursun be kabahatı. Küştü London bu otur. Birden alğa gitip kaldınız ama. Merekeleriniz ben Kazakstan. Rahmet. Jağajılarınız ben sizlerdi. Şınjürükten kutaymız. Jağajıl merekesi kutlu olsun. Yelimiz aman, jurtumuz tınşıp olsun.
Rahmet, негизи құрметті ағайындар, мен өзім, мен сіздер білесіздер ғой, мен сахнаға шыққанда көбіне андай фантастикалық әзілдерді айтқан жақсы көремін. Өзім түсінбеймін, но фантастика екенін сеземін да мен. Маған сондай әзілдер ұнайды кәдімгідей. Өзім енді білмеймін, өзім менталитетіме келетін, енді өзім әдеп құрып салт-дәстүрлері бар адам ғой жалпы өзім. Сондай бір күшті да осы сахнаға шыққанда бір өзім болмайтын бір әзілдерді айтып атсам, енді көп адам түсінбейді оны. Көп адам түсінбейді, маған бәрібір сонда да айта беремін. Бірақ залда бір 5-6 адам қан менің әзілімді түсініп, аа деп күліп, рахаттанып отырады, кәдімгідей соларға қарамда әңгімемді айта беремін жаймен. Сол концерт біткеннен кейін жаңағы 5-6 адаммен сөйлессең, тура өзің сияқты қуатын адамдар екен да аналар кәдімгідей. Мен өзім енді айтып жатырмын. Мен енді таң қалдым, мен 5-6 жігіт деймін ғой. Оказывается, менің кәдімгідей фанат қыздар бар екен, менде де кәдімгі жақсы көретін мені. Өткенде бір әдемі қыз келіп тұр ғой, концерт біткеннен кейін, бір өткенде бір концерт болды. Бір әдемі қыз келіп тұр енді. Тәуекел мүсілім сияқты да. Енді жылап тұр алдында енді өзі. Бүйтеді кәдімгі Қайрат Нұртастың, Төреғалидің фанаты деп айтуға болады да, бірақ ол маған айтады, Қанат ағай, біз сені жақсы көреміз дейді да, аяйсың ана қызды кәдімгі мен жақсы көргенде. Біз сені жақсы көремін, мен сен күшті сондай сахнаға шыққан кезде кәдімгі жынды адам сияқтысың дейді. Мен анаған ренжінді, неғыларын білмей қалдым мен енді. Жарайды қарындасымды кетіп қалдым енді. Енді құрметті көрермендер, жалпы мен шамалы сіздерге сол алжыған әңгімелерімді айтып берейін. Мен негізі қазіргі таңда үйде бір отбасыммен отырып телевизор көруден қалдым. Шынымен де келіншегіммен отырып екеуміз телевизор көре алмаймыз. Телевизорда көрсетіп жатқан нәрсенің барлығын жүрегіне ала береді әйелім. Ана бүркітпен Айшадан құтыла алмадым ғой шыны керек қазір. Бүркітпен Айшаны көрсетіп жатама бірден әйелім әңгімені бастайды. Айшанікі рахат. 24 сағат өзінің күйеуінің қасында. Қайда барса сонда барады. Біз әйтеуір өмір үйде отырамыз. Айшанікі рахат, өзінің бүркітімен ұшады, бүркітімен қонады. Біздің үйдің қарғасы өзі ұшып, өзі қонып. Біз ұшамаймыз ғой, біз ұшамаймыз деп тиісіп отырады ғой. Біз үйде ұшамаймыз құс деген атымыз болмаса, біз тауықпыз ғой, тауық. Сон бала шағасын бағып, жұмыртқасын басып отырамыз деп. Мен айтам, қойшы енді, айта бермеші үйтіп. Жоқ, шынымен де ғой қанат, мен үйде отыра беремін, өмір шықпайын былай-былай. Соны бүркітпен Айшаны көрсетіп отса кәдімгідей. Бірден әңгімен бәрін салыстырып тастайды екеумізді. Маған айтады, шіркін ай, саған күйеуге тигенімше неге бүркітке тимедім екен дейді маған. Сосын мен айтам, ей Нұргүл, негізі бүркіттің көзі көретін, есі дұрыс адам ғой деймін да мен оған. Жоқ, мен неге саған кезінде тидім екен, көзім соқыр болып қалғанын ай дейді. Мен айтам, енді 2000 жылдар сенің де көзің, менің де көзім нашарлап жүрген кезде қосылдық қой біз енді. Бірақ енді маңдайымызға жазған, қой енді оған сен жүрегіңе ала берме. Мен бүркітпен Айшаменен сізге қызық айтам, мен қасыма неге ертпейсің деп ренжиді ғой енді әйелім. Мана бүркітпен Айша шетелде көп жүреді ғой, қыдырып соның инстаграмның фотосын көрсетті. Нан қарашы, екеуі Гавай аралдарында жүр екен, ана жақта жүр екен, Таиландта жүр екен, біз ауылдан шықпаймыз, Айшанікі рахат деп бір түйеге түскен, Дубайға барған бір түйенің үстінде отырған бір фотосы бар екен. Нан қара, Айша түйеге мініпті дейді да маған. Енді мен Нұргүлді түсінемін, әйелімді түйе көрмеген ғой өзінен басқа. Сол маған айтады, біз неге шықпаймыз дейді. Қойшы дедім енді, шығасыңыз күндердің күнде, уақыт келеді, уайымдама деп. Бір енді әдемі бір бүркітпен Айшадан құтылып келатырек, Қайрат Нұртас шықты әйелімен. Өзгерді әңгімесі. Анаң қарашы, Қайрат Нұртас әйелімен сахнаға шығып жатыр, мен неге шықпаймын? Мен неге шықпаймын? Мен Қайрат Нұртастың әйелінен қай жерім кем менің? Еш жерің кем емес сен. Артық сенікі. Артық, сен үйде отырып маңасың, қойса енді ол шығасың бір күні. Мен Төреғалидің әйелінен қай жерің кем? Ол да әйелін көрсетіп жатыр Төреғали. Ернар Айдарда көрсетіп жатыр. Тұрсынбекте көрсетіп жатыр келіншегі мөлдірді. Мен неге шықпаймын сахнаға? Сосын мен айттым, енді амал жоқ, енді құтыла алмаймын мына сөзден. Сосын айттым, Нұргүл дедім, Нұргүл, жалпы біздің әулеттің, білесің, біздің әулетте, біздің отбасымызда, біздің тұқымда, біздің үйдің әйелдері үйден шықпау керек. Біз далаға кеткенде ер азамат үйде отырып, баласын бағып, әйелін бағып, әйелі бағып, не айтып отыр? Семьясын күтіп, күйеуін жағдайын жасап отыру керек, біздің үйде шығуға болмайды. Мен неге сені сахнаға шығаруым керек? Сені сахнаға алып шығам, қаншама жігіттер көреді, Қанаттың әйелі дейді, мен көз түседі, мен қызғанам дедім. Мен тек сені мен ғана көруім керек дедім. Риза болып қалды ғой, рас па дейді кәдімгідей. Рас дедім, солай болу керек біздің үйде. Сөйтсем осы әңгімені папам естіп тұр да, маған айтады, баяғыда осы әңгіме қалай есіме түсті, мамаң айтпағанмын дейді да маған.
Мәйді, папа, әлдейді кешіміз ба, айта салса іштесім, ұш позын дейді. Қазір мамаңа мен айтып жүрім дейді. Шығарш мені үйден деп айтып жүрім дейді. Енді шыны керек, енді мен енді құрметті ағайындар сіздерге айтайын, негізі келіншегімді алып шыққым келеді сахнаға. Келіншегіммен бірге құтырып, бүркітпе Айша құсап, анда да мында да бірге жүргім келеді. Просто мен ұялам бірге жүруге. Мен неге ұялатынды айтайын, ол тамақ шаш төгіп жейді. Шаш төгіп жемейді. Шайнамай жатады, шайнамай жатады. Қалжында отырмын. Ана көбіне осындай әйелім жайлы әзіл айтып отырсам, жұрттың бәрі маған айтады, қанат, неге сен осы әйеліңмен ойнайсың көп, неге онымен қалжыңдасасың дейді. Сонда мен айтамын, өзім әйеліммен ойнамағанда кім әйеліммен ойнаймын енді? Өзім әйелім ғой, енді ойнауға болады ғой маған. Мен театрда Қайратқа келіп, Қайрат, әйелің бере тұршы, ойнайын деп едім, ұңғайсыз қой ол деген. Ал өз әйелімен ойнау керек қой. Сосын мені шығар да шығар деп қоймады. Сосын мен айттым, Нұргүл дедім, сен орыс тілін білмейсің ғой дедім оған. Сен орыс тілін білмейсің, ол творчествоның адамы деген орыс тілін білу керек деп едім. Сен өзің қарқ қыласың ба орыс тілін дейді маған. Біз енді орыс тілі жайлы әңгіме болса, үйде қағазды ашып жібереміз де қағазбен сөйлесеміз. Соны мен сасқан жоқпын, бірден қалтамнан шығардым да. Я творческий человек. Я постоянно общаюсь с интеллигентными людьми. Поэтому я говорю на русском языке. Ол тұрды да қалтасынан дәу қағаз шығарды да дейді маған кәдімгі. Екеуміз орысша күшті сөйлесіп тұрсақ, мама өтіп баратып қалтасынан қағаз шығарды да. Почему вы на русском разговариваете? Дейтізге. Біз екеуміз де маманың сөзіне жауап берген жоқпыз. Өйткені оған жауап берген қағазда жазылмаған да. Енді мен енді сіздерге бір шынымды айтайын, ұшым бір әйел адам бір жерге шығам деді ма шығады екен. Бір жерге барам деді ма барады екен. Бірдеңені алам деді ма алады. Өткенде маған айтады, Қанат, маған Аида Кауменованың киімдерін алып бер дейді. Мен енді шынымен де ол ренжімесін, енді мен басқа салада жүргеннен кейін ба Айданың, мен білмейді екенмін. Былай зерттеп қарасам, Аида Кауменова ол әйелдердің киім тігетін дизайнер әлі екен ғой енді. Сосын мен айттым, мен білмеймін ғой енді. Нұргүл дедім, сен есің дұрыс па сенің? Мен қалай, мен Қанат деген атым бар, бір театрдың актерімін, сонда қалай барып Аида Кауменованың киімін сұраймын деймін да мен Айдадан барып. Айда, мен әйелім Нұргүлге, сен киімдеріңді беріш, көйлегіңді беріш, гамажыңды беріш, қалай айтамын мен оған? Ә, біздің театрда мөлдірдің киімдерін кеші отыр, біздің Тұрсынбектің әйелі нормальный киінеді ғой, ол да түсем. Ол анау, мен қайдан білейін, түсінбеймін ғой, дизайнер әйелі екен. Енді мен сіздерге таң қалып тұрмын, құрметті ағайын. Шығам дедім ма шығады екен. Мен Тұрсынбекке миым жегеннен кейін айттым, мәке, мен әйелім шығарайын дедім, тәке, шығарамыз ба, не істейміз деп. Болды Қанат деді. Бірақ әйелім айттым, сен көктемде шығасың ба жаным? Шамалы мүмкін сахнада жүргеннен кейін әйел адам деген шамалы фигурасы болу керек, шамалы фитнеске барсай деп айтқам. Болды деді, барам деді. Не істеймін деді, 6 ай қатыс дедім, айына 10 килограмм лақтыр деп едім. Оны да біліп қойып тұрған, 6 айды өзім алпыс келдім, жоқ болып көтемін ғой дейді маған. Сосын амал жоқ енді, Тұрсынбекпен сөйлескеннен кейін айттым, тәке, не істейміз, шығарамыз ба сахнаға, әйелім осылай осылай деп едім. Жоқ, Тұрсынбекке риза болдым, шығар Қанат деді. Сенің отбасының амандығы керек деді. Енді биыл енді өзім де ойлап тұрмын, бүгін шығарсам шығарайын деп тұрмын, құрметті ағайын. Биыл енді 2017 жыл біздің Қазақстанда әйелін көрсету жылы болып жатыр. Жылдың аяғында мен де көрсетіп қалайын деп тұрмын. Келесі жылы жұрт басқа нәрсе көрсетіп жатқанда әйелімді көрсетіп тұрмын, ондан қалғым келіп тұрған жоқ менде. Рас қой енді. Жұрттар басқа нәрсесін көрсетіп, мынандай да бар бізде деп жатқан кезде, мен де, бізде баяғы деп, оны қалай мысалға деп жатырмын енді. Я енді құрметті ағайындар, осы Тұрсынбектің рұқсатымен арнайы ол ода тұрған ештеңе жоқ, шықса шықсын деп мен де өзім келістім, бірақ маған да оңай болып тұрған жоқ. Я қабыл алыңыздар, әйелім Нұргүлді шақырайын. Арман бір орындағым келіп тұр, құлағыма тиіштік керек. Айтпақшы, залда жүрегі нашар кісілер болса, сіздерге өтініш. Жоқ, жүрегі нашар кісілер далаға шығып кетсін деп жатқан жоқпын. Просто алдын ала дәрілеріңізді ішіп алыңыздар деп жатырмын. Мынандай ғажайыпты көру керек қой, адам деген далаға шығып кетпеу керек қой. Бұл тарихи сәт. Қабыл алыңыздар. Сіздерге өтініш, жақсылығы болса асырып, жамандығын жасырып. Көрмеген адам құсап артық еттері болса. Ал енді сахнада, қарсы алыңыздар сахнада. Кәдімгі Роза Рымбаеваны шақырайын деп тұрған сияқты кәдімгі. Менің әйелім Нұргүл Құдайбергенова. Келіңіз. Арманыңызды орындаңыз. Қош бер. Қанеке. Қанеке. Ау. Кешірім сұраймын. Менің сахнаға шыққаным жарамас.
менің ордым қара ұшақтың қасы мен бала шағамның ортасы емес пе? Ойбай, ой, отанасы! Бұл шықшы нұргүл тез, мен айтып қойдым халыққа бұл енді. Айып етпеңіз, мен айтарымды айттым. Сіз сахнада жүрсеңіз, мен сіздің тілеуіңізді тілеп үйде отырсам, осыдан асқан ғанибет бар ма? Тұм, мына әртістің қатын ба, менің қатын ба, кеше айналайын. Онда менің бір шартым бар. Шарт, айтшы, не шарт? Қазір мен сахнаға бетімді жауып, бір топ қыздармен шығамын. Сол қыздардың қолын ұстау арқылы мені тауып алыңыз. Ойбай, ұстамай ақ тауып аламын ғой мен. 8 жыл бірге тұрған адам есінен біліп қойған ғой. Үстіңе бірдеңе сүйеу болмасаң, бұл шенді? Абайлаңыз, таба алмай қалып масқара болмаңыз. Мен 4-ші тұрамын. Бұл шенді, кім? Нұргүл, кел. Нұргүл Құдай бергені ма өзінің шарттарымен. Әйелің алдында билік береді екенсің. Нұргүл, мынау қыздарың бір ұзын бір қысқа вообще логикаға келмейді ғой мыналар. Тауып алайық сізді. Қолыңыздан ұстап, бұл макияж бұндай болмайды оңға. О, кешіріңіз, сәл жуандау. Қара бет болды ма? Жоқ, кешіріңіз. Өзіңіз шығып, алдап, 4-ші тұрам деп, неғып соңына тұрмағансыз? Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Кемау, көкемау. Көкемау. Бұл осы Астана. Бейбітшілік келісім сарайы. Қош келдің. Кел ортаға тұр. Қош еметтеріңіз дұр, қойыңыздар. Сонда нағыздардың барлығын қаяқтан тауып алғансың? Таппадыңыз. Ау. Таппадыңыз. Осы бола салшыншы. Енді бүгінгі кеште байқап отырсаңыздар, көптеген енді өнер майталмандары сахнаға да шығып жатыр, Лондондан да келіп жатыр. Енді бүгін осы жаңа жылдық кеште біздің театрымыз үшін бұл кісінің орны бөлек. Мен ортаға шақырғым келіп отыр. Театр ашылғалы осы апайымызды осы концертке шақырып жүрік. Әрине жұмыс бабымен, басқа да жұмыс бабымен бір уақыт болмай жүрді. Бүгін енді осы жаңа жылдық кеште біз ол кісіні көріп отырғанымызға өте қуаныштымыз. Алматы қаласынан арнайы бүгін осы әзіл әлемі сахнасында. Қазақстан Республикасының халық әртісі Нағима Есқалиева ханымға қошеметтеріңіз. Нағима бай. Шапала қошеметтеріңіз. Нағима Есқалиева. Рахмет, Нағима бай, келгеніңізге, уақыт бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Көп рахмет. Жаңа жылыңызбен. Бірге болсын. Да, с Новым годом. Еще. Қалжыңдасы бір сөйлемейсіз ба бір? Жоқ, жоқ. Мен жай қалжың болса айтып отырғаным ғой сізге. Қадірлі, құрметті қазақ елім, жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Әр қашанда, әр уақытта өмірде отбастарыңызда тек қана қуаныш болсын, жақсылық болсын, елімізде, жерімізде бейбітшілік болсын, аспанымыз жарық болсын, қазақтың туы өрле берсін. Керек едім құрбан етіп антынды беріп едім көңіліме көктемдей керек едім үңкәрім-ай енді сағындым ба Yeah.
тағдырға табындым ба? Жалдырдым ғой жүрек тау, жалын мұңға. Бүгін осы Қазақстан ұлттық арнасында жаңа жылдық түсірілім әзіл әлемі. Алдымен әрине баршаңызға, осы залда тұрған барша көрермендерімізге алғысымызды айтамыз. Жаңа жылдарыңызбен достар, құрметті көрермендер. Және де осы бүгінгі кешіміздің шақырылуы еліміздің түкпір-түкпірінен келіп отырған өнер жұлдыздары, спорт жұлдыздары, саясат жұлдыздарына бір қол соғып қошемет көрсетейік. Аман болыңыздар. 2018 жылы бір берекелі мерекелі жыл болсын. Жаңа жыл құтты болсын ардақты ағайындар. Жаңа жылда жаңа табыс тілейміз баршаңызды. Жаңа жылдарыңызбен. Міне қазір бірер сағаттан кейін жаңа жылда міне 2018 жылда қадам басады. Елімізге берекелі, аспанымыз ашық болсын, соғыс болмасын. Әзіл әлемі осы тамаша ән сіздер үшін. Қабыл алыңыздар. Рахмет достар! Рахмет! Қуанышын бөліскен бірген Сағынысып көріскен бірге Жадыратқан жанды Күлкі сыйлап мәнді Сіздер үшін әзіл әлемі Жадыратқан жанды Күлкі сыйлап мәнді Сіздер үшін әзіл әлемі Сағыныштан сарғайып тұрар Көрермендер әзілге құмар Ер болам Мерекеде әлі Жүздесеміз тағы Көріскенше аман болыңдар Мерекеде әлі жүздесеміз тағы Көріскенше аман болыңдар Күнде думан, күнде шаттық мереке Арта берсін қазағында береке Бірлік бақыт болсын көлі Шаттық елсің бар қазақтың үйінде Қанат Әлжаппар Өздерімен мәңгі біргеміз Ажырамас бергіргеміз Аман болсын елім, мынау байтақ жерім, таусылмасын әзіл әлемі. Аман болсын елім, мынау байтақ жерім, таусылмасын әзіл әлемі. Күнде думан, күнде шаттық мереке, арта берсін қазағында береке, бірлік бақыт болсын көл,
Артық енсің бар қазақтың үйіне. Бірлік бақыт болсын көлім, шаттық енсің бар қазақтың үйіне. Kim bu? Niye bu? Haydar üstüm. Ya sen 3 saat boyu izledik ki bunu cildi. Keşif kaldı mı konserde? Keşif kaldı ne konser? Bitti o kalk ketti o. Oy. Haydar üstüm niye giyin bunu? Oy ana kızım. Mektepke jaña jıldın keşine gelip it bolıp berişti dedi oy. Soğan bargan bol. Kalay jaña jıl keşine? Yani papa бүгін жаңа жыл кешіне ит боп қатысып берісті кезде көңілін қалдыра алмадым. Кім қызыға жаңа жылға барып қам ит? Иә, мектепке барып келе жатырмын. Біз ол келем дегенше кешігіп қалдым. Ол киме аяқта ит болмысың ғой бүгін сен. Жақсы енді, жақсы енді. Ол енді ол қызыңа уәде бердің бе? Әке ретінде оны жасау керек. Дұрыс. Бірақ бұндай жерден де кетіп қалуға болмайды Бақытжан енді. Енді қайталанбайды. Қайталанбаса дұрыс. Енді бір ит болып келіп тұр екенсің, міне ит жылы келе жатыр. Экран алдында отырған көрермендерді құттықтап жүр ит жылымен. Ал құрметті қазақстандықтар, жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Ит жылы берекелі жыл болсын. Иттің басына іркіт төгілген заман болсын. Жаңа жылдарыңызбен